Ayan. Assalamu alaikum dargandala eli, kayırlı taŋ. Kayırlı taŋ kazak eli, kaldarınız kalay, özleriniz ben kavuşkanma öte kuanıştımın. 2 hafta demalıstan keyin efirge sağına kırıstım. Almas, özüngdi katty sağındım. Oy rahmet, biz de sizde sağındık, körermen de sizde sağındık, Jıldız Kölge kelgeniñizge biz de kuanıştımız. Hürmetti körermen, tikeli efirde habar arnasında Oyan Taŋ habarı 7'den 10'a deyin özlerinizden birge bolamız. 20 Naurız, düysenbi, jaŋa gün jaksılığımen kelsin deyip oturup, şımıldıkta aşıp, tobagasın türeg efirimizdiñ endişe, adettegi dey kim kala oyandı. Bugün öner süyer kavım Janar Duğalovanın jumbak bolıp kelgen jarın körüp oyandı. Şov biznes ökülünün toyu köpçülüktün talğısına tüstü, jeli koldanuşları ızatu toyunun videosundan änşinin jubun görüp, türlü pikir jazıp jatır. Öyde! Ay, keremet! Tektiligin saxtağan, namısından qasatpağan, akademiyalı öneğe xıranın köpte baptağan. Kiyev jigittin esimi Ilyas Janar Duğalova Astana'nın kelini atandı. Jalpı soñğı kezde änşi kızdardın bağı janıp birinen keyin biri turmısqa şıgıp jatır. Biz de kuttıqtaymız. Jastar bakıttı bolsın. Sondayaq bugün jeñilip körmegen Şavkat Rahmonov kelesi qarsılasının kim ekenin bilip oyandı. UFC promotionının prezidenti Dana White jeñilip körmegen Qazaqstandıq fighterdin aldağı bäsekelesin sport süyer qawımğa jariya etti. Otandasımız ben kelesi jekpe-jekke şıgatın sportçı Bilal Muhammad. Ol soñğı jekpe-jegin UFC 280-nçi turnirinde ötken jıldın qazanında ötkizip, Шон Брэдиді техникалық нокаутпен жеңген. Al Şavkat Rahmonov MMA'degi barlıq 17 кездесуінде жеңіске жетті. Соңғы рет ол Джефф Нилден басым түскен еді. Күтеміз. Бұйырса 18-ші жеңісті тойлаймыз. Ya, al bugün жерлестеріміз Рита Бакишева мен Руслан Жапаров Бельгиядағы турнирдің жеңімпазы атанып оянды. Бельгияның Ломель қаласында тэквондодан Белжайн Open G2 халықаралық турнирі аяқталды. Бұл бәсекеде ұлттық құрама 2 алтын, 2 қола медаль жеңіп алды. Біздің елдің намысын қорғаған Рита Бакишева 46 келі, ал Руслан Жапаров 87 келіден жоғары салмақта қарсылас шақ келтірмек. Енді Қазақстан ерлер құрамасы Париж қаласында Франция құрамасымен бірлескен оқу-жаттығу жиынын өткізеді. Ал әйелдер құрамасының 8 өкілі 20-27 наурыз аралығында Нюрнберг қаласына Германия құрамасымен бірге шеберлігін шыңдайды. Спортшыларымызға сәттілік тілейміз. Алат, әдеттегідей, халықаралық дүйсенбі күнінде өздеріңізге тілейтін ақпараттар мен қызықтар мұхитына сапарға таңғалы тұрған Оян кемесіне қош келдіңіздер. Біз бастаймыз эфир тізгінінде. Алмас балаларыңыз бен жұлдызыңыздарыңыз сіздерге Оян ұжымы не дайындады екен, дәл қазір білеміз. Той етіп өткізіп жүрген тұсаукесер рәсімінде қателік көп. Салт-дәстүрді насихаттап жүрген мамандар тәйтай басқан бүлдіршіннің алдына қандай заттарды қою керек екенін көрсетеді. Қамшыны үйге ілуге бола ма? Қамшы сыйлау мен оны сатып алудың да өз ережесі бар. Тері илейтін шеберден мастер-класс көрсетеміз. Сайлауда талай қызық бар. Биылғы Наурыз мерекесіне орай Оян Таңғы хабары әр күнгі эфирді бір тақырыпқа арнап отыр. Бүгінгі эфир жоралғы күні туралы болмақ. Ұлыстың ұлы күні халқымыздың дәстүрі айшықталатын, ежелден келе жатқан сал жоралғылардың жаңғыратын сәті. Сондықтан көрермен хабар арнасы қосулы болсын. Мереке қарсаңдағы хабарымызда қазақтың жоралғыларын одан бөлек ұлттық салт дәстүрге арналған танымдық материалдарымыз бар. Ұлттық құндылықтарымыз ұлықталған Наурыз мейрамы қарсаңында қолөнер бұйымдарымызды да ұмыт қалдырмаймыз. Тек ауылда емес, қалада да киіз басып сырма қалаша тоқитын шеберлер бар. Осындай шеберханалардың бірін біздің балғын барып келді. Сюжет көріңіздер. Есіңізде ме? Өткен бөлімде 10 саусағынан өнер тамған Мәруан әженің цехіне барған едік. Әжелер ғана жұмыс істейтін бұл жерде Раиса шебер текеметтің жасалу жолын көрсеткен еді. Ақжаулық таналарымыз бұдан да өзге бұйымдар жасайды. Нақты біз енді қазір бас киім жасаймыз, кәжеке жилетке жасаймыз, шапан жасаймыз, текемет, сырмақ жасаймыз, жабынатын көрпе,
Сөсөйтүн көрпенин ичине салабыз, курак көрпени байпак жасайбыз, пима жасайбыз. Анда кереберсе көрдүңүздөр. Мисалы биз масигебиз го, галош менен кысса жүрүү ыңгайсыз. Сонтан бизге аягыбызга пима кыскасы пимасы деп астына табандап алдык. Өтө ыңгайлы жылы болду. Энди бир эмес, бир нече түрлү ала жасса алаша токууда баштайбыз. Киизден жасалатын кол өнөр буюмдарынын бири сырмак. Аны сыйлы конак келгенде, немесе улан асыр той кезинде төргө төсөгөн. Энди бул жерде мынау агы кесилген, мынау көгө жеке кесилген. Сосын экөөнүн ортагы косуп көктөйдү. Бир көктөймө, сосын мынанын баарын тигип чыгатын аны. Караңызчы, мынау битпес дейт буну. Көктөп сырмак тигип чыккандан кийин мынаны жеке косады. Мына жерде мине, мына жерде жеке косуп чыгат. Ар кайсыма тигип отургандарын көрсөңүз, энди ана адамдын мүнөзү деген анау сондай бир токтой алмайтын шапшаң мүнөз болот го. Осыган истегендер көп айтат. Сондай өзүм сабырлы боло бастадым. Жанымда да бир силы боло бастадым. Мисалы мынаны кесип бердим саган. Энди мынаны экөөн косасын. Тигесин. Энди мына көк дегенде мына жан көрдүм ба мине? Мынандай болот мине. Мына көктөг. Ине мен анын кыздар казы көрсөтөр. Ине мен тыгат. Сосын мынаны неткенден кийин тыгып алды го энди. Тиккенден кийин алып келди. Сосын мынаны мынаган бирге тигет. Мына козголмоо үчүн мына мине. Энди мынанын сыртына тагы да матаны, осынын сыртын жабат адем болу үчүн. Мына баарын тигип отурат. Ошо жерде өлөң айтат, кыздар өзүнүн аңгемелерин айтат. Сүйтүп иштериндеги бир айта алмай жүргөн сөздөр чыгат. Сүйтүп да адамга ем жүрөт. Ортодагы оюулар менен четиндеги өрнөктөр бир-бирин кайталамауы тиз. Сырмак сырылады, жиектеледи, астарланады. Биздин мына көк пен койган мына кереге көзүбүз бар мына жерде. Адамдын денелеринде осындай кере көздөр бар экен. Таза кубатты булай кубаттап мына не ашып турат. Каралыкты жибермейт да, сонда кубаттар бар. Казактын өрнөктөрү кошкан мүйүздөн башталат. Бөтөн адам, башка адам караганда мисалы мына көз тимейди. Кошкан мүйүз бул каралыкты бүтүп жоюп жеп турат бай. Бүтүп карасаңыз өрнөк турат го, алданып кетип каласыз. Сондан каралыкты бул жоюп жиберет. Биз энди казактар кичине карайбыз, ой мына ажем истебеди деп кызыгат ана көргөндө тартылыс бар. Ана бурунгу канында бар го, тартылыс бар. Халкыбыз осы күнгө дейин көп кеселдин алдын алган, кийиздин де ден саулыкка пайдалы экенин сол заманда ак аңгарган. Палас тургой мине астында, ол шаңды жогору жиберет, адамдар аллергия менен аурат, неше түрлү ауру менен. Ал мына жүн болсо, жүн кайта өзүнө соруп алат экен. Койдун ийиси бар го. Айтады го, не жаман сол менен тазаланат деп. Сол исталат экен. Одан бөлек эртеде кан токтомой жатканда кийизди күйдүрүп басып, жаракат аскынуунун алдын алуу үчүн пайдаланган. Ата кәсипти жалгастырып кана коймай, өзгеге тегин үйрөтүп жүргөн Мәрван аженин бул эңбеги көпчүлүккө үлгү. Расмен де әр Наурыз мерекесин тойлаган сайын осы бир мейрамдын ажарын аша түсөтүн ак жаулыкты әжелерimiz мынакей да мирас болуп калган дәстүрдү жалгап жүргөн осындай әжелерimiz миң жасасын дейбиз. Құрметті көрермен, өздериңиз жакшы билесиздер, 14-нчи Наурыздан бастап көрүшү амал мерекесинен бастап сонау Маңгаз Маңгыстаудын төрүнө барып биздин әріптестеримиз Отпан таудагы от жагылуу жайында материал дайындады. Әр эфирimizди биз ережеге, шежиреге арнаган едик. Өткөн апта туура сол сыяктуу такырыптарга арналды. Әлі де жалғасады осы бір дәстүрimiz дейік. Жер-жерде Наурыз мерекеси қалай тойланады туралы айттық. Енді ұлыстың ұлы күніне биыл дәрігерлер де ерекше дайындалыпты. Ауруханада Наурыз көже дайындап, ет асып медицина мамандары мәз мейрам болып жатыр. Құдай берген ауруханаға емделуге емес, Наурыз тойлауға барып келді. Балалар ауруханасының алдындамыз. Денсаулық сақтау ұйымының қызметкерлері де ұлыстың ұлы күнін атап өтпекші. Қалай? Қазір көреміз. Саламатсыздар ма? Қалайсыздар? Амансыздар ма? Ұлысың болсын, мереке құтты болсын. Рахмет. Мәссаған. Мынаяқта қазан ошақ бар ма оның үстіне? Қазан ошақ бар. Бұл аурухана ғой, біз қателесіп кеткен жоқпыз ғой. Бұл ауыл. Бұл Кенесары ауылы. Осы мына бөлімнің мейіргерімін. Мейіргер? Бұл қандай бөлім?
Bu 4-cü bölüm. Aha. Nime aynalsızlar? Bu biz juqpalı aurular, balalar demeyitin. Endi sizlerde sayıs ұйымдастырылады екен, ауыл-ауылға бөлінеді екен, сіздер толық түсіндіріп айтып берші концепциясын қалай. Бүгінгі мереке барысында аурухананың ұжымы 6 ауылға бөлініп отыр. Сол ауылдар өзінің үйін жабдықтап, тамақтарын салт-дәстүр бойынша, тамақтарын бәрін дастархан жайып, үйлерін көрсетті. Комиссия болды. Сол комиссия үйлерді аралап, шығып бағаларын берді. Айтшы жашығын, айтшы жашығын. Ақмол ауылы, немен айналысасыздар негізі? Жұқпалы аурумен ауырған балаларды емдейміз. Сіз дәрігерсіз ғой негізі? Мен аға медбикем. Ырымшыға келдім. Сіз ше? Мен ета келдім. Сіз ше? Мен жеті нана келдім. Сіз ше? Қазық арта жалжая дейді. Не, рас па? Рас па? Ой, балапаным, қайдан келіп қалдың? Қайда жүрсің бағанадан? Біздің аурухананың ерекшелігі инфекциялық жұқпалық ауруханалар болғандықтан бізде жүру деген жоқ. Жай күннің өзінде ата-аналар, балалар бұлай абыр-сабыр болып жүріп жатпайды. Бүгінгі күні мереке болса да олар өзінің палаталарынан шықпайды. Бірақ біз оларды құт кезінде құттықтаймыз. Сондықтан мынау мереке біздің қызметкерлердің ұйымдастыруымен болып жатыр. Қызметкерлердің ұйымшылдығын арттыру үшін жалпы бір жағынан team building те ғой енді. Қайырлы таң көрермен, жаңадан қосылған көрермен, эфирде оян таңғы хабары. Жаңа апта, бүгін дүйсенбі, жаңа таңды жақсы ойлармен бастайық. Енді ғана қосылған болсаңыз, құрметті көрермен, қош келдіңіздер. Болғаннан болатысы қызық деп, кеше ел болып сайлауды да өткіздік, бірақ бұл сайлаудың бұрынғыдан өзгерек түсі көп. Әсіресе өңірлердегі тұрғындар дауыс беруге ерекше болып, барып әлеуметтік желінің жұлдызына айналды. Жетісу облысының шаруалары елдің саяси өмірі үшін таңдау жасауға түйемен келіпті. Сайлаушылардың креативінде шек жоқ. Дауыс беруге диван арқалап келген азаматтың көрінісі де кешелі бері әлеуметтік желіде тез тарап жатыр. Ал Қонаев қаласының тұрғындарының бірі дауыс беруге барыс кейпінде барған. Ол өңірдің басты символы арқылы халықтың назарын аударып сайлаудағы белсенділігін арттырғым келді дейді. Жаңа шаһарда шараға ерекше дайындалған тек аниматорлар емес, ескі көліктермен көше аралап жүргендер де тұрғындарды тамсандырып қойды. Әлеуметтік желінің арқасында қазір әпсәтте жұлдыз атануға. Кеше мен де әдемі камзолымды киіп, тақиямды киіп бардым. Бірақ ешкім түсірмепті да сізді сырттан. Неге? Түсірді ма? Өзімді түсірді ма. Жақсы. Ұлыстың ұлы күніне орай халықтың дені мекеме ұйымдар 3 күн қатарынан дем алады. Бірақ сол мерекеде жұмыс істейтін, халыққа қызмет көрсететін сала мамандары бар. Әдетте жұмыс отбасы деп жүріп, аптаның айдың қалай біткенін білмейміз. Осындай мейрам күндері отбасыңызбен, достарыңызбен театрға баруға тамаша мүмкіндік. Бір жағынан рухани демаласыз, бір жағынан көңіліңіз серігіп, жақын жандармен мерекені мәнді сәнді өткізесіз. Ендіше қарагөздің сюжетіне зер салайық. Наурыздың 18 мен 26 аралығы оқушылар демалады. Соған орай Астана опера мектеп оқушыларын сахна сыртында қызықтармен танысуға шақырады. Можете потрогать. Интересно, вам не интересно разве? Оно же укрепление, даже мальчики хотели. Театр өнер әлеміне саяхат Наурыз мерекесіне орайын дастырылып жатса керек. Мұнда мектеп оқушылармен қоса колледж бен жоғары оқу орындарының студенттерді келіп тамашалай алады. Мы проводим его на бесплатной основе. Экскурсияны қазір тегін өткізіп жатырмыз. Балалардың, жастардың өнер әлеміне қызығушылығын ояту, арттыру мақсатында. Экскурсия ұзақтығы шамамен 2 сағат. Одан кейін келушілер сол күні сахналанатын спектакль, опера, не балетті, я болмаса концертті тегін тамашалай алады.
Мында келген балалар үлкен хор залы, оркестрдің дайындық жұмыстары өтетін үлкен залды тамашалап, мұрын жарар ағаштың иісін сезері сөзсіз. Маған хор залы өте ерекше әсер сыйлады. Ағаштың иісі өте керемет сезіледі бір өзім. Орманда жүрген сияқты. Орманда жүрген сияқты я бір. Сонымен қатар балет артистерінің дайындығын сырттай бақылауға да болады. Репетицияны көркемдік жетекшіміз балеттің Алтынай Абдрахимовна Асыл Мұратова өткізіп жатыр. Одан кейін алуан түрлі костюмдер әлеміне сапар шегесіз. 10 мыңнан астам сахна киімі сақтаулы қоймаларда театр тарихынан сыр шертер бұйымдар бар. Біржан Сара спектаклінің Сараның шапкінесі тойға дегені. 2000 жылы сентябрь-октябрь айында тігілген, премьераға тігілген костюмдар. Қараңыздар қалай сақталып тұр. 23 жыл болған костюм. Біз үйдегі костюмді 23 жыл түгіл 3-1 жыл кимейміз ғой. Келесі аялдама аяқ киім цехі мен қоймасы. Здесь у нас и опера бар, балетная киімдері бар. Мынадай қызыл каблукпенен. Очень интересно, оригинально. Брошечка очень красивая. Это наши мастера Астанада шиют. Кәусар пілдің мынау күймесіне отырып алған қалай екен? Қорғанышты, бірақ қызық. Иә, біз пілдің үстіндегі күймеге осылай отырып алдық. Ондай мүмкіндік тек қана Астана опера ұйымдастыратын экскурсияда болады. Имея опыт сотрудничества с Ласкала театры сияқты халықаралық театрлардың тәжірибесіне сүйене отырып жүзеге асырып жатқан жоба бұл. Осымен бірнеше мәрте қолға алынған экскурсия өз жемісін беріп келеді. Балалар кейін ата-анасын ертіп әкеліп жататын кездер көп болады. Ал мынау опера мен балет спектакльдеріне арналған реквизиттер. Біз бутафория бұйымдары сақталатын қоймадамыз. Жеп-жеңіл, мынау бір. Жеп-жеңіл, бір 50 грамм, 100 граммнан аспайды. Мынау да алыстан қарасаңыз, тура настоящий сияқты, құмнан жасалған сияқты. На самом деле, бұл сол папье-машеден жасалады, қағаз бір-біріне клейтетіледі. Балалар, ұстап көріңіздер. Ауыр сияқты көрінеді. Мен бірінші рет алғанда былай күшпен алып қалдым, көтеріліп кетті. И былай ашып қарасаңыз, қынаптан шығарып қарасаңыз, бұл темірден жасалған сияқты. Жеңіл, яғни көрініс ойнауға өте ыңғайлы. Сонымен бірге сахнаны безендіретін алып декорация туындыларын да өз көзіңізбен көру бақыты бұйырады. Содан кейін артистерді әрлейтін грим залына топ етесіз. Мұнда басты рөлді сомдайтын балет қыздарымыз қазір дайындалып жатыр. Жақынырақ қарасаңыздар болады. Морт, сақал, шаш бәрі осы жерде дайындала ма сонда? Барлығы осы жерде дайындалады. Сонымен қатар тағы да екінші бөлме бар. Сол бөлмеде барлық мұрттар, париктер сақталынған. Оны енді біздің аузымыздан 100 рет естігенше бір рет Астана опера театрына келіп, өз көзіңізбен тамашалап қайтыңыз. Қайырлы таң, құрметті көрермен. Жаңа сюжетті көргенде театр өнері ол өнерде жалпы орны ерекше, әсіресе опера балет. Мен бар ғой Алмасы соңғы кезде балетпен айналысып жүрмін ғой. Мен ойлайтын едім, балет бір сыртынан қарағанда нәзік, жеңіл, оңай деп. Қазір өзім айналысқалы ол ешқандай оңайлығы да жоқ, ешқандай жеңіл де емес, ешқандай нәзік өнер деп айта алмаймын, өйткені бар күш жаңағы бүкіл дененің аяқтан бастап, аяқтың басынан бастап ұшынан барлығы бір неде тұрады ғой. Нық тұрады. Аяқты нық басып, екі аяғында нық басып тұру үшін балетке бару керек шығар деп ойлап қалдым. Өйткені бүкіл мынау асанка дейміз, мойын түзеу, барлық-барлық дене бітіміне, жалпы физикаға пайдасы өте зор екен. Сондықтан балеттің өнерін жоғары бағалап, міндетті түрде барып көріңіздер. Әдемі жеңіл секіріп жүрген мен анау кәдімгідей қара еңбек екен. Мен енді армандап жүрмін, сөйтіп бір билесем екен деп. Енді мүмкін театрдан да сізді сахна төрінен көрерміз, ал өзіңіз етене жақынырақ танысам десеңіз, дәл жаңа Астана опера театры ұйымдастырғандай шаралардан қапы қалмаңыз, шымылдық артындағы қызықтармен танысыңызға әбден ақ болады. Және де мен дәл осы сәт пайдаланып әбден қызықтырып алғым келіп тұр көрерменді. Біз өткен эфирлердің барысында өкпе сүт деген тағам дайындаған едік, ұлттық тағамдарды, май сүйек дайындадық деген сияқты. Бүгінде ұлттық тағамның бірін дайындаймыз, бірі жайында тағы әңгімелейміз. Шымкент қаласынан арнайы қонағымыз келе жатыр эфирімізге. Сондықтан оян таң хабары сіздермен, сіздер де бізбен бірге болыңыздар. Алыстамаңыздар, жарнамадан кейін қайта қауышамыз.
Қадырменді көрермен тікелей эфир жалғасса да, бүгін Наурыздың 20-сы, дүйсенбі жаңа күн жасылығымен келсін дейміз. Сағат тілі 7:30, демек жаңалықтар топтамасы кезекте тұр. Сіздерді таныстыратын әріптесіміз Қасымхан, қайырлы таң, елде және жаһанда қандай жаңалықтар бар екен? Рахмет әріптестер, қайырлы таң көрермен, эфирде таңғы оян жаңалықтары, студияда Қасымхан Алдашев. Кезектен тыс мәжіліс сайлауының экзит пол нәтижесі жарияланды. Сауалнаманы Демократия институты ғылыми зерттеу ассоциациясы қоғамдық бірлестігі жүргізді. Көш басында Аманат партиясы 53,33%, одан соң Ауыл халықтық демократиялық партиясы 11,26%, Республика 8,33%, Қазақстан халық партиясы 6,93%, Байтақ жасылдар партиясы 2,51%. Ақжол Қазақстан демократиялық партиясы 8,87%. Жалпы ұлттық социал-демократиялық партия 5,12% алған. 3,65%-ы бәріне қарсымын бағанасын таңдаған. Ал Евразиялық интеграция институты жүргізген экзит пол нәтижесі мынадай. Аманат 53,46%, Ауыл 10,52%, Республика 8,09%, Қазақстан халық партиясы 6,25%, Байтақ 3,22%, Ақжол 7,87%, жалпы ұлттық социал-демократиялық партия 5,31%. Ал сайлаушылардың 4,47%-ы бәріне қарсымын бағанасын таңдаған. Астанада сайлауды шетелдік байқаушылар да бақылады. Елдегі саяси науқанға еуропалықтар оң бағасын берді. Комиссия мүшелерінің біліктілігі де көңілдерінен шығыпты. Қатарында Румыния, Аустрия мемлекеттерінің өкілдері бар. Еуропалық депутаттар таңертеңнен бірнеше учаскені аралап шықты. Елдегі сайлауға қатысты мәселелерге тоқталды. Құжаттардың дұрыс толтырылуы мен құпиялықтың сақталуы ұнағанын айтты. Еліміздегі азаматтардың белсенділігіне көңілдерінен шыққан екен. Жалпы еуропалық депутаттар жаңадан құрылған парламентпен қоян-қолтық жұмыс жасауға дайынбыз дейді. Жаңа Қазақстанға деген қызығушылық іске асырылған реформалардың жемісі дейді депутаттар. Сегодня утром на избирательном участке. Таңертең сайлау учаскесін аралап жүріп, тұрғындармен сөйлестім. Бір азаматтың айтқан сөзі ерекше әсер қалдырды. Не үшін дауыс бердіңіз деген сұрағыма, мен демократияға, еркіндікке дауыс бердім деген жауап алдым. Бірнеше сайлау учаскесінде болдық. Дайындық жан-жақты жүргізілген, сайлау комиссиясының мүшелері кәсіби екен. Неше түрлі қитұрқы сұрақ қойсам да бәріне жауап бере алды. Қазақстан демократиялық әлемге нық қадам жасауда. Ал әлемде сайлау науқаны қалай өтті? Мысалы, көршілес Өзбекстан елінде учаскелерде Наурыз дастарханы жайылды. Сайлау саяси науқан ғана бола тұрмай, халықты ұйымшылдыққа шақырады. Ташкентте дауыс беруге келген біздің отандастарымыз осылай дейді. Жалпы Өзбекстанда 1300-дей қазақстандық бар. Таңертеңнен Өзбекстандағы отандастарымыз белсенділік танытты. Тіпті басқа өңірлерден Ташкентке келгендер де болған. Сауықтыру орындарында ем алып жатқандар да назардан тыс қалмады. Арнайы трансфер дайындаған. Барынша жағдай жасалды. Тіпті Наурыз дастарханынан дәм татуға мүмкіндік алған. Осы жерде тұрып жатқаныма мен 25 жылдан асты. Балдарым, немерелерім бар. Посольствоға келіп, сайлауға бірінші болып келіп дауыс беруімнің себебі өз елімді, Қазақстан елімді, туған жерімді қатты құрмет қыламын. Соның үшін келіп дауыс беруге әрекет қылдым. Ұлыбританияда да сайлау мерекелік көңіл күйде өтті. Бұл елде сайлау кеш басталды, себебі Лондон Астана уақытынан 6 сағат артты. Дауыс беруге тек қана Лондон қазақтары емес, Ұлыбританияның әр жерінде уақытша немесе тұрақты тұрып жатқан отандастарымызды бар екен. Біріккен корольдікке саяхаттап барған қазақстандықтар да Лондон қаласына ат басын бұрып, азаматтық борыштарын өтеуге асықты.
Мен болашақ бағдарламасы бойынша Queen Mary университетінде магистратурада білім алудамын. Бүгін Лондон төрінде өтіп жатқан сайлауға өзімнің саяси көзқарасымды білдіру үшін арнайы келдім. Менің ойымша әрбір Қазақстан азаматы, әсіресе жастар үшін саяси белсенділік таныту өте маңызды. Халықты толғандыратын мәселелерді ескеріп, ел мүддесін айтатын адамдар сайланатынына сенімдімін. Биылғы жылдың басты ерекшелігі сайлаудың Наурыз мерекесінің қарсаңында өтуі. Лондонда да, Ташкент елшілігінде де сынды мерекелік дастархан жайылды. Келген адамдар өз таңдауынан жасап қана қоймай, еліміздің дәстүрлі тағамдарынан дәм татуға мүмкіндік алды. Енді назарларыңызға валюта бағамын ұсынайын. Бір ақш доллары 460,79 теңге. Ал 1 евро құны 490,51 теңге. 1 рубль бағамы 6,102 теңге. 1 қытай юаня 66,91 теңгені құрап тұр. Әзірге осымен тәмәм. 1 сағаттан соң қайта қауышамыз. Кезекте. Тоғыз түрлі күй орындап қарсы алған екен, ал күй өнері халқымыздың ең үлкен қазынасының бірі деуге болады. Дәл сол дәстүрді біз қазір жалғаймыз, құрметті көрермен. Студия төрінде Еркеғали Рахмадиев атындағы Мемлекеттік академиялық филармониясы қазақ оркестрінің домбырашылары Төленбай Есімхан, Сұлтан Сәркенов және Мұхит Салыбеков. Ассаламу алейкум, жігіттер, қош келдіңіздер. Наурыз мерекесі құтты болсын. Қайырлы таң, сәлеметсіздер. Уалейкум ассалам. Уалейкум ассалам. Келіңіздер, отырыңыздар. Жайғасыңызда. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Алматы қаласынан келіп отырсыздар ғой? Жоқ, осында. Жақсы, алыстан келдіңіздер деп кішкене ұялайын деген ғой. Таң қалай атты? Жақсы. Көңіл-күйлеріңіз біртүрлі сияқты, өздеріңіз оянып, миларыңыз оянбаған сияқтысыздар. Иә, баршамыз. Мереке құтты болсын. Бірге болсын. Біз енді көрерменнің әдеттегідей мен айтатын сұрауы, үнемі айтатыны, қазақтың қара домбырасына арқалап келген өнерпаздармен көп сөйлемей, өнерін көбірек тамашаласақ екен деген тілеулері бар. Ендеше сіздер бізге бүгін алып келген ән шашуларыңыз қандай болмақ? Күй шашу, күй тартыс бізде. Ал ендеше тамашалаймыз.
жазап. Келді. Тамаша, тамаша. Тамаша, тамаша. Жігіттер, енді бұл күй тартысы өнері. Тағы қандай күй түрлері бар? Басқа күйлер де қандай? Жалпы күй тартысы туралы айта кетейін. Күй тартысы ол халық арасында кеңінен тараған өнер. Оны көбінесе салтанат жиындарда, үлкен тойларда орналатын болған. Оның түрлері де бар. Күй тартысы мысалға бір күйші бастап, екінші күйші сол күйді әрге жалғастырып кетуі. Ал екінші түрі, бірінші күйші бастаса, екінші күйші оны қайталамай өзінің ойынан шығарған күйді, композитор қырынан. Ал үшінші түрі... Бұл көңіл күйге байланысты ма? Иә, көңіл күйге, иә. Композитор қырынан да танылады. Ал үшінші түрі, бір күйші бастаған күйді екінші дәл сол қалпында қайталап беру. Я, құрметті көрермен, біздің жігіттерге сауалдарымыз әлі көп, және де тағы да бір қонақ кәде сұраймыз әдеттегідей. Сауалдан алыстамаңыздар, жарнамадан кейін жалғастырамыз. Құрметті көрермен, біз эфирімізді жалғастырамыз. Студия төрінде Еркеғали Рахмадиев атындағы мемлекеттік филармониясының артистері, қазақтың қара домбырасын арқалап келген жігіттер. Жігіттер, бүгін эфирді біз жоралғы күні
тақырып қойып отырмыз. Өздерің жеке ойларыңыз, өздеріңіздің осы соңғы жылдары жоралғы әр Наурыз мерекесінде салт дәстүр бойынша өтетін, аталып өтетін мерекелердегі сіздердің байқаған оң тұстары, кемде тұстары бар шығар мүмкін деген сияқты ойларыңыз, жер-жерлерді аралайсыздар, гастрольге шығасыздар деген сияқты ғой. Әсіресе ерекше көздеріңізге байқалып жатқан қазір жоралғылар жайында айтыңыздаршы. Мұхит, сіз Сұлтан. Сөйлендер. Мысалға соңғы барған гастрольіңіз қандай болды? Қай жерге барып келдіңіз? Өнер көрсеткен үлкен сахна болсын. Дауыс шығарып сөйлеуге болады. Соңғы кездері байқағаным, біздің жалпы осы қазақ халқымызда ұлттық өнерімізге, ұлттық дәстүрімізге аса көңіл бөлініп отыр. Ол біріншіден біздің елбасы, біздің мырзалардың арқаларында жүргізіп отырған саясаттары. Сондықтан біздің халқымыз Наурыз мейрамы жалпы 1988 жылға дейін тойланбай келді ғой. Енді андай не болып, КСРО-да саясат болып, содан кейін 1988 жылдан бастап өзімізде Алматыда ең алғаш рет тойлана бастады. Және де бұл Наурыз мейрамының бастаушысы болып Өзбек Әлжәнібеков болатын, мұрындық болған. Сол тойлайық деген біз қазақ халқымыздың. Енді жігіттер, сіздер енді той томалақтарда көп жүресіздер, иә? Той томалақтарда қаншалықты салт дәстүрді ұстанған? Қандай тойларға, қай жиындарға жиі барасыздар? Айбой, бір тойға шақырады адамның әңгімесі ғой, бірден алда депше қазір біразда кейін тойға шығатын гонорарларын қалай деп сұрап тұр. Ұзату тойы бар, үйлену тойы, тұсаукесер тойы бар, беске салу, салт дәстүр енді өте көп қой. Меніңше қазіргі кезде батыс жақта жақсы ұстанады. Иә, батыс жақта. Көбінесе иә. Алысқа бармай қояйық, көрісу күні өздеріңіз қалай атап өттіңіздер? Ұжыммен сол оркестрде бірімізден көрісіп, енді батыс шығыс демей-ақ, сол барлық қазаққа енді ортақ мереке деп. Труппа құрамы қанша адамнан құралған сіздерде қазір? Оркестр ма? Оркестр, иә. Оркестр жалпы саны 90 адам негізі. Біздің бас дирижерымыз, көркем жетекшіміз Айтқали Жайымов профессор және Нұрлан Бекенов мырзалар 90 адамның басқарып отыр. Енді тағы да әңгімемізді көп созбай, шеберліктеріңізді тағы бір паш етейікші мәртебелі көрерменге. Қандай шығарма орындалады? Бұл айтпақшы, бұл Құрманғазының, күй атасы Құрманғазы бабамыздың 200 жылдығы. Барша облыс аймақтар тойлап жатыр Қазақстанда. Бізде осы алдыңғы айда, ақпан айында тойлаған болатынбыз, күй кешін бердік. Үлкен халық өте көп келді, көп жиналды. Аншлақ пен еттің. Тамаша. Соның күйі Құрманғазының күйі Сарыархан. Бәрекелді, ал тыңдаймыз. Келді. Тамаша. Жүктер, біз сіздерге келгендеріңізге көп алғыс айтамыз. Бабалар дәстүрін жалғап жатқан жолдағы жұмыстарыңыз жандана берсін. Жемістер тілейміз. Наурыз мерекесі құтты болсын. Мерекелік эфиріміздің көркін аша түстіңіздер.
Күндерің сәттесін. Рахмет. Я, құрметті көрермен, біз эфирімізді жалғастырамыз. Бүгін мерекелік шығарылымда жеті қазынаның бірі жылқы тақырыбына да тоқталамыз. Қазақ аттың құлағында ойнаған халық қанымызда бар. Алматы облысынан шыққан Бауыржан Мырзабаев мұны әлемге дәлелдеп жүр. Еуропаға әйгілі шабандоз Германия, Чехия, Францияда Францияның ат бәйгелерінің сан мәрте жеңімпазы, Еуропа чемпионы Бауыржан Мырзабаевты әңгімеге тарттық. Бірге көрейік. Бауыржан Мырзабаев кім? Қазіргі кезде профессиональный европейский жәке Қазақстаннан шыққан. Кішкентай кезімізден жаңағы айттыңыз ғой, бәйге деген. Сол бәйге қызығушылықпен кішкентай баламыз ғой. Сол кезден кішкентайынан атқа шапқан ауылда осы Қазақстан бойынша. Одан ақырын-ақырын айтады ғой, аппетит во время еді керек деген сияқты. Сонда атқа қызыққаннан кейін киноларды, шетелдің немесе жаңағы видеоларды көріп, сосын солар сияқты болсам деп армандайтын. И сосын кейін бізде жаңағы бәйге шабатын балалар 8-9 жасынан бастап шапса, 15 жасына келген кезде оның салмағы ауырлайды, уже бәйгеге жарамайды. Сондай жолмен мен де келгем. И сосын кейін дальше ойландық қалай істесем. Аняққа кетуім керек болды. Білдім де, өйткені сол жаққа барып, сондай болуым келді, өйткені менде басқа жол болмады. Содан 2009-да бірінші рет Еуропаға кеттім. 3 жылдық сол өзінің Чехияда несі бар школасы. Сол жерден, сосын артынан кейін 2012-де лицензияға экзамен тапсырып, содан 2012-де бірінші рет бастадым. 2012 жылы сол профессиональный лицензия алдым. Содан алғашқы жарыстар енді Қазақстаннан шыққаннан кейін өте қиынды. Шетелде жүріп, каждый саған өзінің отайын деп тұрған жақсы аты болса, одан да лучше ол проверенный өздерінің балаларына бергісі келеді, чем кто-то начинающий из Казахстана деген сияқты. Өте қиын болды. Бірінші жылы 2012-де алтақ бай кеттім бір жыл бойы. Сезон ашылған күні мен бірінші күні сразу 2 жарыс өттім. Ал жәкелердің статистикасы кім көп ұтады соған байланысты. Мен бірінші күні жарыс басталған, сезон басталған күні 2 бай кеттім да сразу бірінші орында статистика болды. Келесі жарыстарға бірінші күні көрінгеннен кейін уже елдің бәрі жарысқа сағынып отырғаннан кейін внимание көп болады. Мен сразу бірінші күні 2 рет ұттым, ол мынау уже лучше деген сияқты. И сосын кейін келесі жергілік жарыстарға одан да жақсырақ аттар келеді. Көп Чехияның дербиін ұтқан кезім бар. Ол 2016-та. Былтырғы немецкий дерби бар. Дерби деген ең жақсы сол жылғы болған бәйге. Бізде Кубок президенті ғой. Қазақтың, жа айтып отырмыз ғой, Қазақтың историясында бәрі атпен бірге, қай жерде қарасаңыз атпен бірге болған Қазақ. Құдайдың берген бір дары шығар. Таң жаңа қосылған көрермен эфирде оян таңғы хабары және бүгінгі жүргізушілер ол мен Жұлдыз және Алмас Тоғай. Я, құрметті көрермен, жалғастырамыз. Я, бүгін жалпы енді қосылған көрерменге айта кетейік, дүйсенбі жаңа апта екенін, жаңа таңды өте керемет көңіл күймен бастаңыздар дегіміз келеді. Ал біз эфирімізді ары қарай жалғастырамыз. Енді Наурыз мерекесі әрине наурыз көз жемейін, одан кейін тары, талқан, бауырсақ, құрт барлығын. Еді, мен ұзақ сөйлеймін, кешіріңіздер ше айтудағы адамдар. Жент жасаймыз қазір. Ойымды бөліп жіберді әні. Ол үшін? Балжан әріптесіміз ортаға шақырымыз келеді. Балжан, қайырлы таң. Қайырлы таң. Жентті қалай дайындау істеу керек екенін өзіңіз айтып берсеңіз. Ал, өтейік мұнда. Студия төре өзіңіздікі. Біз сізге керек емеспіз ғой, көмегіміз қажет емес. Жоқ, керек емес. Ендіше,
Эфир тизгин өзіңізде біз көре отырып, тыңдай отырып тамашалай көрерменмен бірге. Қайырлы таң. Мен бүгін қазақтың ұлттық тағамы жент деген керемет дәмді ас түрін әзірлеймін. Ол үшін маған арнайы алдын ала қуырылған тары, үгітілген тәтті печеньелер, одан кейін талқан, одан кейін сары май, қосқыңыз келсе, мейіз де бар. Мен қазір майды ертіп жатырмын. Міне, май ериді. Негізі, үлкен әжелеріміз үйреткенде, бұл жентке тортасы айырылған, сары май қосқан өте дәмді болады. Ал қазір біз қаладамыз, сол себепті магазиннің, яғни дүкеннен алынған сары май қолданам. Міне, осылай ұнтақталған тіске басар. Әр түрлі тіске басарларды үйде қалған түрлі тіске басарлардың барлығын осылай үгітіп аламыз печеньеларды. Одан кейін тары саламын. Міне, барлығын өзіңіздің енді қол мөлшер, көз мөлшерге қарап, барлығын араластырамыз. Міне, негізі женттің тарысы көп болса, қытырлақ дәмді болады. Ал қазіргі дүкендерден біз сатып алатын құр талқан мен сары майды араластырып жасай салатын жент түрі. Ал біздің әжелеріміз үйреткендей, байырғы заманнан келе жатқан әдіс бойынша осылай жасаған өте дәмді болады. Міне, талқанды қостым. Бұл жент түрі өте тойымды, тіпті ауыз бекітсеңіз де, таңертең сәресіне жесеңіз, өте дәмді, тойымды күні бойы тойып жейсіз. Міне, май еріп жатыр. Қазір. Бұл қазақтың ұлттық тағам түрі, яғни кезінде осындай дәмді тағамдарды, әсіресе жент тағамын кез келген үйдің дастарханынан табу өте қиын болған. Сол себепті женті бар үйдің, дастарханда женті бар үйде берекесі бар, өте бір бай, барлық жағынан бай адамдар тұрады деп санаған. Мен көмектесейін бе? Есейді күшті болып тұр. Мен өзім жалпы үйде майсөк жасаған жақсы көремін. Жентті енді менің кенже балам жейді. Сондықтан өте жиі жасаймын. Әкеліме көмектесейін. Тойымды, одан кейін қолдан жасалған, ал дүкендегі тәттілерден көрі осы өзіміздің ұлттық тағамын шайға өте-өте керемет. Тіпті бұған қант қосуға да болады. Кейбір жандар, яғни қантты ұнатпайтындықтан осылай жай араластырып пайдаланып. Енді ішіне езді. Осыны негізі біз блендерден езіп барып қосамыз. Әркім енді өзінің қалауы бойынша осылай. Қазір езді сәл салып алайын. Май еріп жатыр. Ерді мүмкін құя береміз. Міне, барлығын өзіңіздің қалауыңыз бойынша осылай салып аласыз да, еріген майды үстінен құйып жібереміз. Бісміллә. Сізге ыңғайсыз ба? Міне, осында иісі де, өзі де дәмді, керемет жент шығады. Осы жентке және жұмыртқа қосқандар да бар екен. Иә, мен де соған қатты таң қалдым, бірақ мен әжем үйреткен енді құрамы бойынша осындай жент түрін әзірлеймін.
Мийиздин орнуна курметтүү көрүмөн өзүңүз жаңгак косасыз ба, немесе өрүк косасыз ба, кандай да бир жемиш-жидек кептирилген жемиш-жидек салсаңыз, коссаңыздар да болот жана башка да дан дакылдарында коссаңыздар да болот. Э, мисалга жинти азыр майы абдан сиңүү үчүн ыдыска осылай бетин жакшылап тегистеп салкын жерге чыгарып катырып койсак болады. Бул кыста сүмейтин, жазда билинбейтин керемет улуттук тагамдын бир түрү. Иә, менин эсимде болшан әжем кичкентай кезимизде май жүрөккө тийместин деп таң эртең ыстык сүткө осы талканкат беретин сүткө. Май энди кибир кисилер майда аса катты жемейди. Сондуктан ыстык колдун сүтүн коссаңыздар да күчтү болады. Мине казыр бизде осындай ар түрлү үлгүдө жасап аналарыбыз бизге сунады. Бул энди заманауи кып сунсак да болады. Жане биздин сыртына татты шоколадтарды косуп осылай домалак түрүнө шоколад куяды да. Адеми заманауи түрдө жентти улуттук Немесе, я, болсо казыр неше түрлү калыптар бар. Ар түрлү. Көбелек, жүрек, гүл секилди неше түрлү калыптарга салып, аны төңкеріп, кайтып салсаңыздар, әдемі бір формада шығады. Одан кейін осы талқанды, май сөкті, кәсіпке айналдырып отырған жандар өте көп, және қазіргі таңда жақсы өтетін кәсіп түрі десем қателеспеймін, себебі менің айналамдағы адамдар және менің таныстарым, туыстарым тіпті өзім де осы жентке тапсырыс беремін арнайы және маған қанша қажет соны маған жасап береді. Иә, дүкеннен сатып алғаннан қарағанда осылай үй жағдайында жасаған өте дәмді әрі бітсе тез жасап аласыз, бір жағынан қаражатыңызға да тиімді. Үйде ірімшік бар, ірімшіктен де жасауға болады, иә, неше түрлі. Ірімшік болса, дәмі енді тіпті керемет болып кетеді. Енді бұны қатты жегім кеп тұршы. Бұл әлі майы сәл сіңбеді, бірақ дәмін көріңіз. Іштен етпейді. Есі күшті. Қанты жоқ, қанты ұнатпайтындарға. Егер қантты қажет ететіндер болса, сәл қосып алған өте тиімді. Дәмді. Маған ұнайды қантсыз. Мен қант жақсы көрмеймін. Балжан, көп рахмет саған. Көрермендерге және маған осындай жентпен, женттің рецептімен бөліскеніңе құрметті көрермен сіздерде жасаңыздар. Өте дәмді, тәтті. Таңғы асқа да, түске де, кешке де. Енді шай жетіспей тұр маған. Ыстық шаймен жент жейміз. Енді мейрам қарсаңда әсіресе төтенше жағдайлар қызметкерлерінің жұмысы қауырт. Мысалы, өрт сөндірушілер 19-23 наурыз аралығында күшейтілген режимде жұмыс істейді. Сонымен мерекені жұмыста қарсы алатын мамандардың жұмысымен Құдайберген танысып келді. Мереке қарсаңында төтеншіліктердің жұмысы қыза түседі, күшейтілген режимде жұмыс істейді. Сонымен біз бүгін өрт сөндіру бөліміне келдік. Мамандардың мереке қарсаңындағы жұмыс барысы, дайындығы қарап көреміз қазір. Сәлеметсіз бе, құрметті балалар. Еркін тұр. Жеке құрам бүгіннен бастап бізде қызметтің күшейтілген түрі, кезекшілікті күшейтілген түрмен қызмет атқарамыз. Төтеншіліктер Наурыз мерекесі қарсаңындағы жұмыс барысы жайында айтып беріңізші. Елордада 12 өрт сөндіру қызметі бар. Сол өрт сөндіру қызметіне бізде жеке құраммен және арнайы техникалар күшейтіледі. Мысалы, бір тәуліктің ішінде 350-ге жуық жеке құрам, 60-ға жуық арнайы техника. Сонымен бірге арнайы техникалардың қосалқы техникалары, олар біздің өзіміздің өрт сөндіру қызметінде бекітіліп тұрады. Сонымен бірге әр қызметтің өзінің сол күшейтілетін түрлер күндерінде бізде телефон арқылы оларды хабарлама жүйесін өзіміз тексереміз қалай болатын. Дүл. Тік тұр.
Келесі жылы қабылдауға таралыңдар. Жарлар, игі жүріс және анда екі қарасын Вали ханым көшесі 22 бейін қабат ғимаратта қарасын көрінуде. Қабылдадым орталық. Екі жүріс пен бір автоигі шкранды жіберемін. Құрметті көрермен, біз эфирімізді жалғастырамыз. Студия төрінде қонағымыз Гүлшат Жаханқызы, Шымкент қаласы әдет-ғұрып және салт-дәстүр орталығының бөлім меңгерушісі. Қош келдіңіз, Гүлшат ханым. Қош келдік. Қайырлы таң. Шымкент қаласынан арнайы келіпсіз. Көп рахмет айтамыз. Сіздің орталық республика бойынша жалғыз орталық дейді. Иә, дәл солай. Біздің Шымкент қаласындағы әдет-ғұрып және салт-дәстүр орталығы жалғыз бірегей орталық десек те болады. Орталығымыз кеңінен қалыс қалған дәстүрлерді насихаттайды. Дәстүрдің олқы тұстарының барлығын қазіргі таңға қоғамға сай етіп насихаттап жүрген жайымыз бар. Ал ендеше берекелі болсын. Сұрақ сұран тұр. Осал қалтарыс қалып бара жатқан, кенже қалып бара жатқан қандай дәстүрлер қазір бізде? Немесе тозығы жеткендеріне де тоқталып өтейік. Жалпы Наурыз нақыштарынан бастап айта кетейік. Наурыз бізде 14-ті күннен басталып жатыр. Қазіргі таңда 14-ті күннен бастап тойлаймыз. Мінекей осы күні біздің көрісу күнінде арналған тағам кенже қалған. Ол шеке асы деп аталады. Жалпы көрісу күнінің өзі қыстан шыққан адамдарды, жаңағы ұзақ уақыт көрмей қалған адамдар бір-бірінен қал сұраудан тұрады. Сауығын сұрап, саулығын сұрап, амандасу, амал мерекесі де биылғы жылға... Реніш болса кешіріп жасалатын. Иә, реніш болса кешіріп биылғы жылға жасалатын ізгі амалдардың бастауы болатын күн. Міне осы кезді біз ұзын сары деп атаймыз. Ұзын сары дегеніміз ұзынның, жуанның жіңішкеріп, жіңішкенің үзілетін кезі, яғни ертеректегі қыстай жинаған азықтары таусылып, мал жүдеу, сойған кезде семіз емес дегендей, сол себепті қыстан қалған сүрлердің бәрі азайып, азық түліктің азайған кезі. Міне осы кезде біз қыста сойған соғымның басын тұздап, оны әдемілеп кептіріп, ұнның ішінде сақтаған екен. Бұл шеке. Ол ұнда тұрғаннан кейін өзі мейіздей болып, әдемі болып сақталады. Ал осы асты кім жеген? Көрісу күнінде ең алғаш болып, қал сұрап келген, жағдай сұрап келген кісінің сыбағасы деп аталған. Бәрекелді. Ал осы сыбағаны асқан кезде, сол үйдің түтінінен, мұржасынан түтін шығып жатқан кезде, елдегі жастар, үлкен кісілердің барлығы сол шеке асының сорпасын ішкенге де ырза болып, сол жердегі жақсы әңгімелерді тыңдау үшін ағылып келіп жатады. Ендеше егжей-тегжейлі тоқталайық. Қандай малдың басын қанша уақыт сақтау керек болады оның үшін? Жалпы шеке дегеніміз ол ірі қара малдың басы ортасынан бөлініп сақты асылады. Ортасынан бөлінгеннен кейін оған тұз сіңеді дейміз. Тұз сіңген ет дәмді болатыны анық қой сүрленіп. Мінекей осыны аналарымыз ұнның ішіне қапқа салып аузын буып әдемілеп тұрып сақтаған екен. Бәрекелді. Қанша уақыт сақтайды, сонда қанша уақыт қызыру қандай? Қыста сақталса ол, мінекей көктемге дейін жетсе ол бір екі ай сақталады ғой. Ал сақтау ережелері қандай? Сақтау ережесі тұздап, суы сарқылғаннан кейін ұнның ішіне салып сақтап қояды. Бөлме температурасында тұра береді? Иә, салқын жерде тұра береді. Бәрекелді. Мінекей, құрметті көрермен, білетініміз 1-9, білмейтініміз 99 дегенде негізі бірақ біздің қазақтың байырғыдан бар дәстүрі деп отырсыз ғой. Шеке асы көрісу амал күнінде үйіңізге қал жағдай сұрап келген ең бірінші қонаққа берілетін ас түрі шеке асы деп аталады екен. Бәрекелді. Енді тағы да мынадай сауалдан өтейікші біздің негізгі тақырыбымызға. Сіз кенже қалып бара жатқан, ұмыт болып бара жатқан дәстүрлерді насихаттаймыз дейсіз. Қалайша насихаттайсыздар? Арнайы іс-шаралар ұйымдастырасыздар, өзге қалаларға барасыздар мүмкін? Арнайы іс-шаралар ұйымдастырамыз. Бір жылдық жасаған жоспарымыздың ішінде біз қалыс қалған дәстүрлердің көпшілігінің терең зерттейміз. Қазіргі таңда біздің күнделікті тойда да, күнделікті отбасылық мерекелерде насихатталып жүрген салт-дәстүрлеріміз кірме дәстүрлермен және де еліктеуменен кішкене өзгеріске ұшыраған.
bizden Шымкент жерге айтқанда кішкене лайланып та жатыр деп айтамыз біз оны. Сол себепті, бұл дәстүрлеріміздің ең өзекті мәселесін, мән-мағынасына түбіріне үңіліп барып насихаттауды күнделікті ісіміз біздің. Ал енді негізгі сәтте келіп жетті, жаңа өзіңізді айтқан еді, жақсан тырнақшаның ішінде, сленгпен айтқанда лайланып кеткен, лайланып анда-санда өтіп жататын дәстүрлердің бірі ол тұсаукесер рәсімі. Иә, олай деуіміздің себебі, кешіріңіздер, сіздерді бөлейін, отырып сөйлесейікші. Жарайды. Беліңіз ауырып кетті. Иә, алыстан келген қонағымыз ше. Иә. Студия төріне мында алып кеп, отырып сұхбатымызды жалғастырайық. Алмас. Ұшатқаным, иә, жаңа айтқанда, иә, отыра берейікші осылай. Қонағымыз ортаға. Енді ең баланың ең алғаш алмасы енді ол тұсаукесерге ауыспас бұрын, иә, біз ең бірінші баланың дүниеге келген бесік тойынан бастайықшы. Жалпы қазір қаншалықты бесік тойды дұрыс жасап жатыр? Салт-дәстүр сақталған ба? Және қалай жасайды? Жалпы қазіргі таңда біз бесік тойды, бесікті нағашылар әкеледі деп жатамыз. Бұл біздің салтымызда болмаған дүние. Бұл зерттеулердің нәтижесінде бізге көршілес келген өзбек халқының салт-дәстүрі екен. Нағашылары толығымен бесіктің жабдығымен алып келу. Ал қазақтың салтында, аңыз әпсаналарға да сүйенсек, қазақтың салтында бесіктің сүйегін әкесі жасатқан. Сосын біздің жаңағы жақсы тәмсілдеріміз де бар соған қарап. Бір бесікте жатқан баланың бірлігі бекем болады дейді. Сосын әкесінің бесігі деп жатады. Мінекей осындай деректерге сүйеніп, зерттеу нәтижесінде бұл бесікті біздің қазақта нәрестенің әкесі жасағаны дәлел оған. Себебі бала дүниеге жаңағы келмес бұрын анасының құрсағына біткеннен бастап, әкесі сол елдің шеберлеріне арнайы ағаштан ойғызып, шаптырып, бесікті жасатып қойған екен. Ал төсегін, жабдығын ол жаңағы қонақтар алып келіп, сыйға тартып, арқалай келген, үйге келген қонақтар. Бұл сұхбатымыз хабар арнасының YouTube арнасында да болады, Instagram желісінде де салынады, жаңа сіз айтқан дерек. Комментарийлерде біраз пікір қалдыратын мен қазір сезіп отырмын. Сондықтан бір дерек көздерді, дәлелдерді айта өтсеңіз, жаңағы нағашыларының бесікті алып келуі деген сияқты өзбек ұлтынан бізге өткен дәстүр. Иә, бұл біздің жаңағы айтып тұрмын ғой, дәлелінің өзі біз зерттеулер арқасында осыған көз жеткізіп отырмыз деп. Ал енді хиссаларға сүйенсек, тіпті шариғатта да ол сәйкес келеді, дін мен дәстүрдің бір-бірімен сәйкестігі. Шариғатта да жаңағы Дәуіт пайғамбардың өзі баласына елінде жау шапқыншылығы болған кезде жетім қалған анасынан айырылған баласын уату мақсатында орманның ішінен барып, ағаштардан біріктіріп, ол бесік сияқты құрал дайындаған. Соған баланы жатқызып тербеткенде бала өзі оянған. Міне осыдан кейін ол бесікті қайтадан жабдықтап дұрыс жасаған. Сол себепті де жаңағы деректермен сәйкес келетіні анық. Бәрекелді, бәрекелді. Гүлшат ханым, енді сіз міндетті түрде әлеуметтік желілерді шолып қарап отырасыз, иә? Тақырыптық, тематикалық жаңағы контентті қарай отырасыз. Қай жерде салт-дәстүрлер қалай ұстанатыны жайында. Әсіресе көзіңізге көп түсетін дәстүр салттар кезіндегі қателіктер. Қателіктер біздің жалпы тұсаукесер салт-дәстүріменен қыз ұзату барысында көптеп кездесіп жатады. Жалпы менің жаңағы айтқан сөзім ол лайланып дегенім қазіргі қоғамдағы болып жатқан дүниелердің бәрін келешекке жеткізетін біздің жеткіншектеріміз ғой. Ата-анасымен бірігіп тойға барады, олар тойда көреді. Жалпы кейбір жерлерде біздің Шымкенттен басқа өңірлерде жалпы наурыз айында ғана дәстүр насихатталып жатады. Мінекей сол тойда ғана көрген дүниелерін келешекке жеткізетін жеткізушілер солар. Мінекей біздің әкешеміз осылай ұстанды ғой деп келер ұрпаққа жеткізетіне кім кепіл? Сол себепті сол дәстүрлеріміздің бәрін дұрыс жасағымыз келеді. Сосын солай айтқан жайым бар оған, көпшілік жұрт ренжи қоймас деп ойлаймын. Жалпы тұсау кесілу барысында біз көп қателіктер жіберіп жатамыз. Жалпы біз өлең жолдарында күрмеуіңді шешейін, тұсауыңды кесейін деген жолдар. Жат қалып, қараңыз, былай жасағым келіп тұр менің. Қазір көрермен теледидардың даусын көтергенін байқап сезіп отырмын мен. Тұсаукесер салтында біз қалай істеген екеніміз, дұрыс па жоқ па деген сияқты маманың аузынан өзіміз естейміз. Қалай, иә, жөн жоралғысы қалай болу керек екенін маманың өзі айтады. Қазір жарнамалық үзілістен кейін қайта қауышамыз, сондықтан алыстамаңыздар.
Құрметті көрермен, бүгінгі эфирімізді біз жоралғы күні деп арнап отырмыз. Студия төрінде Гүлшат Жаханқызы Шымкент қаласы әдет ғұрып және салт дәстүр орталығының бөлім меңгерушісі. Біздің жаңа жарнамаға дейінгі сауалымызға енді жауап беріп өтсеңіз, салт дәстүрі, тұсаукесер салт дәстүрін өткізудегі негізгі қателіктер. Жалпы негізгі қателіктер баламыздың даңғыл жолын шектейміз, кішкентай ғана тай-тай деп жазып, оның алдына бірнеше заттарды қоямыз. Бұл да бізге келген кірме дәстүрлер. Сосын қайшымен кесіп жатамыз, және біз өзіміз наным сенімге сеніп иланып өскен халықпыз. Біз баланың тұсауын кесу барысында сол қателіктерге бой алдырып, баланың тұсауын айқастырып байлаймыз. Бұл өте өрескел қателердің бірі. Мінекей, құрметті көрермен, біз бұлай жасайық. Дәл осы тақырып аясында эфир желісі ашық болсын. Көрермен, сұрақтарыңыз бар болса, Гүлшат ханымның өзіне арнасаңыздар болады, қойсаңыздар болады, немесе өзіңіздің жеке ойыңызбен бөліссеңіз де болады. Келіспейтін тұстары бар шығар бізді көріп отырған көрермендерден. Келесі сұрақ, Гүлшат ханым. Баланың тұсауын кім кесу керек? Қандай адам кесу керек? Жалпы ұл баланың тұсауын ер азамат кесу керек, қыз баланың тұсауын әйел адам кесу керек. Жалпы қария кісілерге кестірмеген, себебі ол кісілерден тек қана бата алған, үлкен аналарымыздан тілек болған. Елдегі ылдым-жылдым пысық жаңағы ортаға абыройлы кісілерге кестірген. Еті тірі дейсіз ғой. Еті тірі, иә. Алмаса. Иә. Ал ендіше көп деген сұрақ тұр, иә, ол қайшымен емес, неге пышақпен, қайшыда не бар деген сияқты. Ондай деген сияқты сауалдар көп, біз олардың барлығына жауапты аламыз Гүлшат ханымның өзінен. Ал қазір құрметті көрермен, назарларыңызда жаңалықтар топтамасы. Онымен таныстыратын әріптесіміз Қасым хан. Қайырлы таң, сөз өзіңде. Рахмет әріптестер. Қайырлы таң көрермен, эфирде таңғы оян жаңалықтары. Студияда Қасым хан Алдашев. Кезектен тыс мәжіліс сайлауының экзит пол нәтижесі жарияланды. Сауалнаманы Демократия институты ғылыми зерттеу ассоциациясы қоғамдық бірлестігі жүргізді. Көш басында Аманат партиясы 53,33%, одан соң Ауыл халықтық демократиялық партиясы 11,26%, Республика 8,33%, Қазақстан халық партиясы 6,93%, Байтақ жасылдар партиясы 2,51%, Ақ жол Қазақстан демократиялық партиясы 8,87%. Жалпы ұлттық социал-демократиялық партиясы 5,12% алған. Ал сайлаушылардың 3,65%-ы бәріне қарсымын бағанасын таңдаған. Астанада сайлауды шетелдік байқаушылар да бақылады. Елдегі саяси науқанға еуропалықтар оң бағасын берді. Комиссия мүшелерінің біліктілігі де көңілдерінен шығыпты. Қатарында Румыния, Аустрия мемлекеттерінің өкілдері бар. Еуропалық депутаттар таңертеңнен бірнеше учаскені аралап шықты. Елдегі сайлауға қатысты мәселелерге тоқталды. Құжаттардың дұрыс толтырылуы мен құпиялықтың сақталуы ұнағанын айтты. Еліміздегі азаматтардың белсенділігіне де көңілдерінен шыққан екен. Жалпы еуропалық депутаттар жаңадан құрылған парламентпен қоян-қолтық жұмыс жасауға дайынбыз дейді. Жаңа Қазақстанға деген қызығушылық іске асырылған реформалардың жемісі дейді депутаттар. Сегодня утром на избирательном участке. Таңертең сайлау учаскесін аралап жүріп, тұрғындармен сөйлестім. Бір азаматтың айтқан сөзі ерекше әсер қалдырды. Не үшін дауыс бердіңіз деген сұрағыма, мен демократияға, еркіндікке дауыс бердім деген жауап алдым. Бірнеше сайлау учаскесінде болдық. Дайындық жан-жақты жүргізілген, сайлау комиссиясының мүшелері кәсіби екен. Неше түрлі қитұрқы сұрақ қойсам да бәріне жауап бере алды. Қазақстан демократиялық әлемге нық қадам жасауда. Ал әлемде сайлау науқаны қалай өтті? Мысалы, көршілес Өзбекстан елінде учаскелерде наурыз дастарханы жайылды. Сайлау саяси науқан ғана бола тұрмай, халықты ұйымшылдыққа шақырады. Ташкентте дауыс беруге келген біздің отандастарымыз осылай деді. Жалпы Өзбекстанда 1300-дей қазақстандық бар. Таңертеңнен Өзбекстандағы отандастарымыз белсенділік танытты. Тіпті басқа өңірлерден Ташкентке келгендер де болған. Сауықтыру орындарында ем алып жатқандар да назардан тыс қалмады. Арнайы трансфер дайындаған. Барынша жағдай жасалды. Тіпті наурыз дастарханынан дәм татуға мүмкіндік алған.
Ошол жерде туруп атканыма мен 25 жылдан асты. Балдарым, неберелерим бар. Посолствога келип, сайлауга биринчи болуп келип, дауыс берүүмүн себеби өз элимди, Казакстан элимди, тууган жеримди катты урмат кылам. Сонун үчүн келип дауыс берүүгө аракет кылдым. Оло Британияда да сайлау мерекелик көңүл күйдө өттү. Бул элде сайлау кеч башталды. Себеби Лондон Астана уақытынан 6 саат артты. Дауыс беруге тек қана Лондон қазақтары емес, Оло Британияның әр жерінде уақытша немесе тұрақты тұрып жатқан отандастарымыз да бар екен. Біріккен Корольдікке саяхаттап барған қазақстандықтар да Лондон қаласына ат басын бұрып, азаматтық борыштарын өтеуге асықты. Мен болашақ бағдарламасы бойынша Куин Мэри университетінде магистратурада білім алудамын. Бүгін Лондон төрінде өтіп жатқан сайлауға өзімнің саяси көзқарасымды білдіру үшін арнайы келдім. Менің ойымша, әрбір Қазақстан азаматы, әсіресе жастар үшін саяси белсенділік таныту өте маңызды. Халықты толғандыратын мәселелерді ескеріп, ел мүддесін айтатын адамдар сайланатынына сенімдімін. Биылғы жылдың басты ерекшелігі сайлаудың Наурыз мерекесінің қарсаңында өтуі. Лондонда да Ташкент елшілігінде сынды мерекелік дастархан жайылды. Келген адамдар өз таңдауының ғана жасап қоймай, еліміздің дәстүрлі тағамдарынан дәм татуға мүмкіндік алды. Енді назарларыңызға валюта бағамын ұсынайын. 1 ақш доллары 460.79 теңге, ал 1 евро құны 490.51 теңге. 1 рубль бағамы 6.2 теңге, 1 қытай юаны 66.91 теңгені құрап тұр. Әзірге осымен тәмәм, кезекте ауа. Назар салыңыздар, салт дәстүріміздің дұрыс жөн жоралғысын қазір көрсетеміз. Гүлшат ханымның көмегімен жаңа қателіктерді біз айта өттік, қайшымен кесуге болмайды дедік тұсау кескенде. Және дегі қателіктер негізгі, жаңа осы жайында айтып едіңіз ғой, бірінші. Заттар қоямыз, қоймаймыз деген сияқты қателіктер жайында. Ол өзге сырттан енген дәстүр дедіңіз. Иә, ол да сырттан келген дәстүр. Жалпы кәріс халқы балалары өсіп келе жатқан кезде балаға айналасына бірнеше заттарды қояды екен. Бала қайсысына қарай көңілі ауса, сол бағытта баланы тәрбиелейді. Бізге осы тұсаукесер барысында кішкентай ғана ақ жолдың басын жолын шектеп қойып қойған дүниелердің бәрі осы кірме дәстүрге жатады. Жалпы қазақ тұсаукесілген баланы көк шөппен жетелетіп жіберген. Көктей қаулап өссін, өмірінің барысындағы жақсы несібелердің барлығын өмір барысында көреді дегенде наным сенімімз бар. Ал едіше сөзімізге айқын дәлел болсын деп студия төріне шақырымыз келіп тұрған қонақтарымыз бар. Мөлдір Шалғынбай мен Абылайхан Құраш есімді азаматтардың Әбілқайыр Батырхан атты баласын ортаға шақырамыз. Салт дәстүр бойынша тұсаукесер рәсімін өткіземіз. Қайырлы таң Батырхан мырза, ассалауму алейкум. Кәлеке қолын бере қойшы ма? Ашшөлеу деш. Тфай тфай. Ал енді тұсаукесер рәсімін тұсау кесетін азаматты да шақырайық ендеше. Студия төрінде Дәулет Мұқаев,
Мырза Дәулет, ассалам алейкум, хош келдиңиз. Ва алейкум ассалам. Дәулет мырза, сұрақ деген қажет жоқ, қайырлы таң. Ендеше сөз кезегі өзіңізде, Гүлшат ханым. Жалпы тұсау кесілетін баланың жаңа айттық, алдымен күрмеуі шешіліп алады деп. Күрмеу дегеніміз не, соған тоқталайық. Жалпы қазақта кез келген баланың тұсауы кесіле бермеген. Ол біздің қазіргі таңда той жасау үлгісіне айналып кетті, отбасылық мереке ретінде тойлаймыз. Бұл да біздің жақсы ниеттерімізден туған амалдар жалпы негізінде. Бірақ салт бойынша қатарына іле салмай қалған балалардың немесе қара шаңырақта қалып, сол үйдің отын жағып түтінін түтететін балалардың ғана тұсауы кесілген. Ал енді сол кезде ең алдымен күрмеуін шешіп аламыз дегеніміз, сол үйдің оң босағасына құлашы ұзын арқан байланған ол мынадай арқанымыз. Бұл баланың бір ұшы баланың оң аяғына байланса, екінші ұшы әкесіне немесе жаңағы шаңырақтың оң босағасына байланатын болған. Мынаны сіз ұстай тұрсаңыз, біз баланың оң аяғына алдымен әкесі шешілетін етіп байлаңыз. Мына бір шеті. 2500-дей баланың тұсауын кескен, бірақ бірде бір атана бұндай арқан. Себебі бұл зерттелмеген дүниелер енді ғана жасалып жатыр. Жоқ, бұны ұстап тұрсаңыз да болады енді. Кезінде шаңырақтың оң босағасына байланған деп жатамыз ғой. Бұл бұның тәрбиелік мәні, бала жырақта жүрсе де, сыртқа шығып елдің азаматы болса да, отанына оралсын деген мағына екен. Бәрекелді. Өз отанының жаңағы түтінін түтетсін деген. Енді бұны кім кескен? Кім? Бұны осы жиналған тойға келген жас балаларды жаяу жарыс қылған, бәйге жасап, озып келген балаларға. Немесе өзінің отбасының тәуір көретін адамдарына күрмеуін арнайы шештіртіп, оған кәдесін жапқан, сый-сияпатын берген. Тұсауын кесетін де адам шешсе бола ма оны? Сіз шешсеңіз одан да. Мен шешейін. Сіздің де абыройыңыз. Бісміллә рахманирахим. Бісміллә деп. Бұндай мәртебеге менде ие болып отқаным менде қуаныштым. Күрмеуі шешілген баланың аяғына жаңағы ала жіпті байлаймыз. Жалпы ала жіппенен тоқ шекпенен көк шөппен деп айтып жатамыз. Кейбір жерлерде үшеуін де біріктіріп кесіп жатады. Ал біздің оның да шығу тарихтары бар, оған да тоқтала кетсек. Елдегі ашаршылық заманда ел тойынбай қиын қыстау кезде еліміз тоқтыққа жетсін берекелі молшылық заман болсын деген ниетпен тоқ шекпен кескен. Байлай кендеше. Ал жаугершілік заманда ер азаматтарымыз елде қалмай жастарымыз азайған кезде жастарымыз көктей қаулап өссін деген ниетпен көк шөппен кескен. Ала жіпті өздеріңіз білесіздер. Ешкімнің ала жібін аттамасын. Ала жібін аттамасын дейді. Өмірдің өзі ақ пен қарамен тұрады. Өсіп келе жатқан жеткіншегіміз қуанышты да қайғыны да қатар алып жүретін тұлға болып қалыптассын деген ниетпен. Мінекей оң аяқтан бастап байлаймыз. Жалпы тұсау деген сөздің өзі бізге аттың аяғындағы тұсаудай болып елестейді ғой. Мінекей оң аяғынан байлаймыз бастап. Бұл да сол атты байлаған аттың аяғына тұсау салғанда етіліп, ортада бір ғана жіп қалу керек. Бір жіп, иә, қазір бір жіп қана қалу керек. Көпсі жаңағы айқастырады. Иә, айқастырып жатады. Біз ол жаңағы наным сенімдерге сүйенсек, баланың тұсауын кеспей тұрып өмірін айқастырып жатады екенбіз. Ал енді баланы ортаға қоямыз дағы. Ол баланың... Ал осы мынау пышақпен кескенде де жаңағы даудамай көп. Біреу алдынан кесіді, біреу артынан кесіді. Ана әлеуметтік желіге де салам ғой. Мысалға мен алдынан кесіп жүретінім, сен неге алдын жауып тастайсың дейді. Сосын артынан кесе бастасам, сен неге ол баланы артына тұрып аласың, сен керісінше жол ашып бермейсің бе? Содан кейін мен осы жанында тұратын болдым. Иә, жанынан негізі алды жағынан ұл баланың жүз, пышақтың жүзі де бар. Жүзін жоғары қаратып кеседі, жүзі жарқын болсын деген. Ал, бісміллә-рахман-рахим. Әбілқайырдың жолы ашық болсын, ешкімнің ала жібін аттамасын. Жолында тек жақсы адамдар кездессін. Кеттік ала бізді. Ал тайтай басқан баланы қадамды болсын. Ешқашан сүрінбесін. Дұшпандар көзіне көрінбесін. Әрдайым күлімдесін. Шешеміз ақ жол жолында тек жақсы адамдар кездессін. Жинаймыз. Тамаша. Операторларға да көрермендерге де ырымдар. Көрермендерге де шашу. Көрермендерге де шашуыңызды. Күрмеуі шешілген, тұсауы кесілген балалардың
Мынекерна Дәулет сияқты, өздеріңіз сияқты жақсы кісілердің бүкіл қасиеті берілсін деген наным сенімге де сүйеніп. Жаңағы көк шөппенен алға қарай жетелетіп жіберсек те бізге жетіп жатыр. Иә, атадаларда да құтты болсын дейміз. Дәулет мырза, сіз өзіңіз алдыңыз 2000-ден аса рет сау кесін дейсіз. 2512 болады. 12-ші бала. Елге елеулі азамат ретінде балаға тілегіңіз. Кейде ата-аналар алып келеді, жаңа алдына қойып жатады. Иә, ол шын мен де мен зерттегенмін, кәрістерден келген екен. Бірақ бәрібір де қазақ ырымшыл ғой, сол кітап алып жатады, болмаса кілт алып жатады. Сондықтан енді білмеймін, енді оған да шектеу қоя алмайтын сияқтымыз. Иә, ол да бір жақсылықтан туындаған дүниелер ғой. Жақсы әдеттердің бары дәстүр болып қалыптасатыны сөзсіз. Сол себепті біздің негізгі дәстүріміздің түбірі жоғалмаса деген ниет қой біздіңкі. Иә, бәрекелді. Енді Әбілқайыр бізде елін сыйлайтын азамат болсын, ел жанашыры болсын, кейін оқуда озат болсын. Мен ең алғашқы тұсау кескен балай Ясин, қазір екі оқиды, оқуда озат, 2015 жылы кескем. Жақсы өсіп жатыр, сондықтан осы балалар ғой біздің болашағымыз. Болашағы жарқын болсын Әбілқайыр. Әумин. Дәулет мырза, Гүлшат ханым, сіздерге де көп алғыс айтамыз, аталарына және Әбілқайыр батырымызға қадамы құтты болсын дейміз. Күндеріңіз сәтті өтсін, Наурыз мерекесі құтты болсын, жаңа жыл құтты болсын. Ал құрметті көрермен, өзіңіз байқағандай 14 наурыздан бастап әр эфиріміз мерекелік, әр материалымыз да мерекелік. Дәл сондай бір кезекте тұрған сюжетті назарларыңызға ұсынамыз. Кезінде мектепте оқығанда Наурыз көже дайындап түрлі қойылымдарға қатысушы едік. Сонымен Наурыз мерекесі қарсаңында мектеп жұмысы қалай түрленеді Астана қаласындағы Абай Құнанбайұлы атындағы 87-ші мектептің мысалында көрекші. Наурыз мерекесі қарсаңында сіздің мектептерің қалай өзгереді, қалай құбылады? Осы ай Наурыз айы болғандықтан мектептің бүткіл баласы ұлттық киімдерді киіп, мектептің барлық іс-шарасына ұлттық рухты, сананы оятуға барынша атсалысты. Не отыр? Мынау мені ұтылып отыр. Мені 12, 17, 18. Кішкене жетті, кішкене жетті. Ұтылып қалдың ба? Жоқ, мынау кезіп жатыр. А, әлі бар ма? Наурыз мерекесі құтты болсын. Не, мына сыныпта бір ай бойы міне осындай киім кіргізіп, өздері арнарай ата-аналармен осындай ұлттық киіммен жүрді. Не ол жатыр? Өзіміздің Наурыз мерекесіне орай қазақ күресінен осы жаңадан осы ашылды қазақ күресі жақында. Осы екі ай болды. Үйірмесі, иә? Иә, үйірмесі ашылған болатын. Сол жаңадан ашылған балалардың арасында өзіміз қа мектепшілік Абай барысын ұйымдастырып жатырмыз Наурыз мерекесіне орай. Сонда бұл жарыс мектепшілік, иә? Сіздердің мектептеріңізде оқушылар арасында ғана қазақ күресінен сайыс өтіп жатыр. Саламатсыздар ма? Саламатсыздар. Сенгіл апай, сабақ үрдісінде қазір Наурыз мерекесі қарсаңында қандай өзгерістер бар? Енді күнде Наурыз көже тұрмайтын шығар сабақтарыңызда. Иә, біз сынып сағаттарында өзіміздің ұлттық құндылықтарымызды балалардың бойына дарыту мақсатында осындай дәстүрлерімізді көрсетеміз. Өнерлерін көрсетеді балалар. Ата әжелеріміз келіп, өздерінің баталарын беріп жатады. Осының барлығына біз, яғни, балалардың бойына жақсы құндылықтар тәрбиелеп жатырмыз. Керемет. Ağlayın da kavurda, gölge jayna pajarı, tav solmasın basın.
Бәрекелді. Ах, бәрекелді. Құрметті көрермен, біздің студиямызда тәп-тәтті өздері әп-әдемі науша балалар ансамблі. Қыздар, жігіттер, қош келдіңдер. Көп рахмет, таныс болыңыздар. Қорлан Аханқызы, Адель Серікова, Шахназар Қазбек, Денислав Капиров, Алия. Айя, кешіріңіздер, Азамат қызы, Мағжан Құмарбек, Қаусар Серғалы, Әмір Өттеген, Дияс Нұрлан деген кішкентай ғана бүлдіршіндер. Қош келдіңіздер, құрметті әртістер деп тұрып шақырғым келеді, таныстырғым келеді. Ендіше, осындай кішкентай жігіттер мен қыздардан құралған ұжымның жетекшісі де бар. Студия төріне келіп тұр, ортаға шақырайық. Күнсұлу Түрікпен ханым. Күнсұлу ханым, қош келдіңіз, қайырлы таң. Орныңызды былай қасыңыз. Қайырлы таң. Жігіттерге жақын қойып, жайғастырып берейін. Рахмет. Әп, бәрекелді, жайғасыңыз. Қош келдіңіздер. Мереке құтты болсын. Мереке құтты болсын. Рахмет. Ал еті, кішкентай ғана бүлдіршіндер, қанша жыл болды жалпы сіздердің ансамбльдеріңізге? Енді бұл ансамбль жөнінде толық айтып өтсем, былтыр алдыңғы жылы мемлекеттік бағдарлама басталған болатын, балалар жылына орай, арт-спорт мемлекеттік бағдарламасы бойынша, яғни мектеп жасындағы балалар үйірмелерге тегін қатысып, өзінің өнерлерін шыңдай алады. Яғни дәстүрлі ән, күй, және вокал жанрлары бойынша өздерінің өнерлерін әрі-қарай шыңдайтын үлкен бағдарлама басталды. Сол бағдарлама аясында, қазіргі таңда Астана қаласында Шолпан Қорғанбек өнер мектебінің ішінде бұл балалар тәлім алып жатыр. Яғни 2-3 мектептен құралған ансамбль. Алды бір жыл, одан кейінгілері 6 айдың ішінде. Енді домбыра үйрену ол өте бір инемен құдық қазғандай жұмыс. Сондықтан бұл балалардың қазіргі таңда қарым қабілеті өте жаңағы жақсы жетілген. Сондықтан осы қазақтың домбырасын насихаттап, осы дәстүрлі әніміз бен жырымызды бойларына сіңдіріп жүрген жайымыз бар. Өнерпаздарымыздың өздерімен де тілдессек, Дияс мырза, қайырлы таң. Дияс мырза, қалайсыз? Жақсы. Көңіл күйіңіз жақсы. Айналысып жатқаныңызға қанша жыл болып қалды? Жарты жыл болып қалды, бір жыл, осы 6 ай болып қалды. 6 ай? Тамаша. Жалпы домбыраға қалай келдің деген сұрақ туындайды. Домбыраға? Мен өзім кішкентай кезімнен домбыраға қызыққанмын. Солай мен анам айтқан, осылай домбыраға мені қатыстырыңызшы деп, сосын анам мен осы домбыраға тіркелді. Бала кезіңізде жасыңыз неше еді? Сол бір әскерден келіп, қай бір жыл келгенімде деген сияқты ғой. Иә. Ол кезде жасыңыз неше еді? Ол кезде жасым менің 9-да еді. 9-8 жасымда еді. Қазір неше едісің? Қазір 10-дамын. Бәрекелді. Бір жылдық тәжірибесі бар, кәдімгідей қалыптасқан әртістер оңай емес олайды сөйлеудің өзі де өнер қазір. Оның үстіне бізді қазір миллиондаған көрермен тамашалап отыр. Араларында сіздермен жасты қыздар жігіттер де бар. Үлкен үлгі көрсетіп отырсыздар. Енді кішкентай ғана баланы көріп отырмын. Ең кішкентай осы жігіт сияқты. Балаңыз сері жігіт, иә. Есімің кім? Өтеген Әмір. Әмір? Әмір. Бәрекелді. Жасың нешеде? Жасым 8-де. 8-де. Сіз қай жылдан бастап айналсыз? Қанша жыл болды? 2 жыл. 2 жыл? Оу. Тәжірибелі. Әні байқауларға қатысып, иә, өнер көрсетіп қойған шығарсыз? Иә. Әні және де той-домалақ үйде ата-аналармен дастарханда отырған кезде де сөйтіп сұралатын шығар. Қанекей Әмір, қара домбыраны алып, әуде жібер деген сияқты болады ма? Иә. Қонақтар келген кезінде, иә? Сен не ойнайсың сен сол кезде? Қандай күй ойнайсың? Қандай ән орындайсың? Ақбұлақ, сосын Туған жер, сосын Тәлім және ауылдағы той. Біреуін бізге ұшы. Және Еркім ай. Әй, жаным. Біреуін орындап. Бір қайырмасын орындап деші, өзің бір сүйікті шығармаңның бірін. Туған жерді. Туған жер. Әп, бәрекелді, давай. Қайырмасын тыңдайық. Кәдік. Бірінші куплет. Иә, иә. Сен шатастырма алмыз. Жақсы, жақсы. Алыс кетсе мен сені аңсап жүрем. Сағыныштан сазы мен аңсап жүрем. Туған жер. Ауылымнан түтін ай қымбат маған. Қымбат маған белдер ай қат қалған. Туған жер. Туған жер өзім дегенде жүрегім өртке зілдеп. Бір сөзім дилеп барады жүрегімді сіл қалады. Туған жер өзім.
бәрекелді. Бәрекелді, бәрекелді. Тамаша. Әмірдің жоғары екенде еш шүбәміз жоқ. Айбетпессіз бөліп қойған болсам. Енді осында қонақ кәде легін сұраймыз міндетті түрде. Оған дейін Күнсұлу ханым өзіңізге бір сауал. Сіз ұстаз ретінде балақайлардың қай жастан бастап домбырада ойнауға итермелеу керек, баулу керек деген сияқты бола ма бір? Енді жалпы бесік жасынан бастап, яғни баланы бесікте жатқаннан бастап домбыраның үнін құлағына сіңдіре берсе, ол сол жаңағы бесік жасынан бастап сіңеді ғой негізі музыка деген нәрсе. Ұлттық өнерімізді, сол ұлттық ән жыр күйімізді бесікте жатқан балаға жаңағы соның әуенімен тербетіп солай өсірсе, одан кейін мектеп жасынан бастап, 5-6 жастан бастап балаларды осы қазақтың қос шегіне бауласа болады домбыра ән жыр күйге. Енді осындай керемет ұжым бізге келіп отырғанда ұлттық нақыштағы, ұлттық стильдегі киіммен сақадай сай болып отырып тағы да бір шығарманы орындауға дайын сияқты. Ақбұлақ. Қандай шығарма? Ақбұлақ. Бәкір Тәжібаев атамыздың шығармасы Ақбұлақ, иә? Бір, екі, үш. Науша балалар ансамбілі. Жігіттер, қыздар, сіздерге көп-көп рахмет. Студиямызға келіп, осында әдемі әнмен сусындағандарың үшін қанаттарың талмасын, көрсететін өнер ордаларың өте көп болсын. Сіздерге сәттілік тілеймін. Рахмет. Құрметті көрермен, біз ары қарай эфирімізді жалғастырамыз. Келесі кезекте балғының бейне материалы. Көрейік. Есіңізде ме? Өткен бөлімде 10 саусағынан өнер тамған Мәруан әженің цехіне барған едік. Әжелер ғана жұмыс істейтін бұл жерде Раиса шебер текеметтің жасалу жолын көрсеткен еді. Ақжаулықты аналарымыз бұдан да өзге бұйымдар жасайды. Нақты біз енді қазір бас киім жасаймыз, кәжеке жилетке жасаймыз, шапан жасаймыз, текемет, сырмақ жасаймыз, жабынатын көрпе. Төсейтін көрпенің ішіне саламыз, құрақ көрпені байпақ жасаймыз, пима жасаймыз. Анже кіреберісте көрдіңіздер, мысал біз мәсігеміз ғой, галошпен қыста жүру ыңғайсыз, сондықтан бізге аяғымызға пима қысқасы пимасы деп астына табандап алдық. Өте ыңғайлы жылы болды. Енді бір немес, бір неше түрлі ала жаса, алаша тоқуды бастаймыз. Киізден жасалатын қол өнер бұйымдарының бірі сырмақ. Оны сыйлы қонақ келгенде, немесе ұлан асыр той кезінде төрге төсеген. Енді бұл жерде мынау ағы кесілген, мынау көгі жеке кесілген. Сосын екеуін ортаға қос көктейді. Бір көктейме, сосын мынаның бәрін тігіп шығатыныны. Қараңыздаршы, мынау бітпес дейді бұны. Көктеп сырмақ. Тігіп шыққаннан кейін мынаны жеке қосады. Мына жерде міне
Najeri çiçeği kosup şahatın. Her kaysımı tıkıp oturğandarın görseniz, endi ana adamın minezi degen, ana sonu bir toktay almaydın şapşan minez boladı goy. Osıgan istegendir köp aytat. Sonunda özüm sabırlı bola bastadım. Jan uyamda da bir silı bola bastadım. Mına salı, mınanı kesip berdim sağan. Endi mınanı ikeun kosasın, tigesin. Endi mına kök tegende mına jan gördüm ben mine. Mınanday boladın ne, mına kök tegü. İnemen, onun kızlar qazı körsötür, inemen tığat. Sosun mınanı netkenden giyin tığıp aldı goy endi. Tıkkenden giyin alıp geldi. Sosun mınanı, mınağan birge tiget. Mına kozgalma uşum, mına ne? Енді мынаның сыртына тағы да матаны, матаны осының сыртын жабады әдем болу үшін. Мына бәрін тігіп отырады. Осы жерде өлең айтады, қыздар өзінің әңгімелерін айтады. Сүйтіп іштеріндегі бір айта алмай жүрген сөздері шығады. Сүйтіп та адамға ем жүреді. Ортадағы оюлар мен шетіндегі өрнектер бір-бірін қайталамауы тиіс. Сырмақ сырылады, жиектеледі, астарланады. Біздің мына көкпен қойған мына кереге көзіміз бар мен жет. Адамның денелерінде осына кереге көздері бар екен. Таза қуатты былай қуаттап, мына не ашып тұратын, қаралықты жібермейді де, сонда қуаттар бар. Қазақтың өрнектері қошқар мүйізден басталады. Бөтен адам, басқа адам қарағанда, мысалы, мына көз тимейді. Қошқар мүйіз бұл қаралықты бүйтіп жойып жеп тұрады былай. Бүйтіп қарасаңыз өрнек тұрады ғой, алдан кетіп қаласыз. Сонда қаралықты бұл жойып жібереді. Біз енді қазақтар кішіне қараймыз, ой, мына әжем істеді деп қызығады ана көргенде тартылыс бар. Бір ана бұрынғы қанында бар ғой, тартылыс бар. Халқымыз осы күнге дейін көп кеселдің алдын алған, киіздің де денсаулыққа пайдалы екенін сол заманда ақ аңғарған. Паласы тұр ғой міне астында. Ол шаңды жоғары жіберетті адамдар аллергиямен ауырады, неше түрлі аурумен. Ал мына жүн болса, жүн қайта өзіне сорып алады екен. Қойдың иісі бар ғой. Айтады ғой, не жаман сонымен тазаланады деп. Сол ис талады екен. Одан бөлек ертеде қан тоқтамай жатқанда киізді күйдіріп басып, жарақат асқынуының алдын алу үшін пайдаланған. Ата кәсіпті жалғастырып қана қоймай, өзгеге тегін үйретіп жүрген Мәруан әженің бұл еңбегі көпшілікке үлгі. Қайырлы таң, құрметті көрермен, эфирдеміз. Біз эфирімізді ары қарай жалғастырамыз. Үшінші сағатына өте шықтық. Үш сағатымыз өте шықты. Енді келесі сағатымызда әдетте жұмыс отбасы деп жүріп, аптаның айдың қалай біткенін білмейміз. Осыдан мейрам күндері отбасыңызбен, достарыңызбен театрға баруға тамаша мүмкіндік. Бір жағынан рухани демаласыз, бір жағынан көңіліңіз сергіп, жақын жарандармен мерекені мәнді сәнді өткізесіз. Ендеше театрға саяхаттап қайтайық. Наурыздың 18 мен 26 аралығы оқушылар демалады. Соған орай Астана опера мектеп оқушыларын сахна сыртында қызықтармен танысуға шақырады. Можете потрогать. Интересно, вам не интересно разве? Оно же керек, даже мальчики. Театр өнер әлеміне саяхат Наурыз мерекесіне орай ұйымдастырылып жатса керек. Мұнда мектеп оқушыларымен қоса колледж бен жоғары оқу орындарының студенттері де келіп тамашалай алады. Мы проводим его на бесплатной основе. Экскурсияны қазір тегін өткізіп жатырмыз. Балалардың, жастардың өнер әлеміне қызығушылығын ояту, арттыру мақсатында. Экскурсия ұзақтығы шамамен 2 сағат. Одан кейін келушілер сол күні сахналанатын спектакль, опера, не балетті, я болмаса концертті тегін тамашалай алады. Мұнда келген балалар үлкен хор залы, оркестрдің дайындық жұмыстары өтетін үлкен залды тамашалап, мұрын жарар ағаштың иісін сезері сөзсіз. Маған хор залы өте ерекше әсер сыйлады. Ағаштың иісі өте керемет сезіледі бір өзім. Орманда жүрген сияқты. Орманда жүрген сияқты я бір. Сонымен қатар балет артистерінің дайындығын сырттай бақылауға да болады. Репетицияны біздің көркемдік жетекшіміз балеттің Алтынай Абдрахимовна Асылмұратова өткізіп жатыр. Одан кейін алуан түрлі костюмдер әлеміне сапар шегесіз. 10 мыңнан астам сахна киімі сақтаулы қоймаларда театр тарихынан сыр шертер бұйымдар бар. Біржан Сара спектаклінің Сараның шапкінесі. Сонға дегені. 2000 жылы сентябрь-октябрь айында тігілген, премьераға тігілген костюмдар. Қараңыздар қалай сақталып тұр. 23 жыл болған костюм. Біз үйдегі костюмді 23 жыл түгіл 3-1 жыл кимейміз ғой. Келесі аялдама аяқ киім цехімен қоймасы. Здесь у нас и опера бар, балетная киімдері бар.
Мынадай кызыл каблук менен. Очень интересно, оригинально. Брошечка очень красивая. Это наши мастера Астанада шьют. Каусар пилдің мынау күймесіне отырып алған қалай екен? Қорғанышты, бірақ қызық. Я, біз пилдің үстіндегі күймеге осылай отырып алдық. Ондай мүмкіндік тек қана Астана опера ұйымдастыратын экскурсияда болады. Имея опыт сотрудничества с Ласкала театр сияқты халықаралық театрлардың тәжірибесіне сүйене отырып жүзеге асырып жатқан жоба бұл. Осымен бірнеше мәрте қолға алынған экскурсия өз жемісін беріп келеді. Балалар кейін ата-анасын ертіп әкеліп жататын кездер көп болады. Ал мынау опера мен балет спектакльдеріне арналған реквизиттер. Біз бутафория бұйымдары сақталатын қоймадамыз. Жеп-жеңіл, мынау бір. Жеп-жеңіл, бір 50 грамм, 100 граммнан аспайды. Мынау да алыстан қарасаңыз тура настоящий сияқты, құмнан жасалған сияқты. На самом деле, бұл сол папье-машеден жасалады, қағаз бір-біріне клейтетіледі. Балалар, ұстап көріңіздер. Ауыр сияқты көрінеді. Мен бірінші рет алғанда былай күшпен алып қалдым, көтеріліп кетті. И былай ашып қарасаңыз, қынаптан шығарып қарасаңыз, бұл темірден жасалған сияқты. Жеңіл, яғни көрініс ойнауға өте ыңғайлы. Сонымен бірге сахнаны безендіретін алып декорация туындыларын да өз көзіңізбен көру бақыты бұйырады. Содан кейін артистерді әрлейтін грим залына топ етесіз. Мұнда басты рөлді сомдайтын балет қыздарымыз қазір дайындалып жатыр. Жақында қарасаңыздар болады. Морт, сақал, шаш бәрі осы жерде дайындала ма сонда? Барлығы осы жерде дайындалады. Сонымен қатар тағы да екінші бөлме бар. Сол бөлмеде барлық мұрттар, париктер сақталынған. Оны енді біздің аузымыздан 100 рет естігенше бір рет Астана опера театрына келіп, өз көзіңізбен тамашалап қайтыңыз. Қайырлы таң, құрметті көрермен, жаңа күн жақсылығымен келсін. Оян таң хабары тікелей эфирде. Құрметті көрермен, 21 Наурыз күні, 2023 жылдың 21 Наурыз күні анама қара бой түзеймін атты республикалық байқау өтеді. Оның мақсаты қандай, қатысушылар кім деген сауалдарға атаулы байқаудың ұйымдастырушысы ақын журналист Бағдагүл Рахметқызы студия шақырамын, және онымен бірге келген қатысушылар Айсұлу Байсариева және Маржан Әміртай. Қыздар, қош келдіңіздер, қайырлы таң. Қайырлы таң, қыздар. Бағдагүл ханым, Маржан ханым, Айсұлу ханым, қош келдіңіздер, төрлетіңіздер. Не деген иіс, ұлтай ертең. Ұлттық тағамала кетті, қазы. Әсіп деп, әсіп екен ғой. Төрт көзбен тұрып, әсіп пен қазыны ажырата алмағаным үшін кешіріңіздер. Қараңыздаршы, құрметті көрермен, әсіп қандай керемет. Ал Бағдагүл ханым, байқаудың біз жаңа негізгі мақсаты жайында айта өтсеңіз, хабарлағанымыздай 21 Наурыз күні өтеді екен, яғни күні ертең. Күн ертең жаңа сіз мені таныстырып жатсыз ғой. Ақын деп енді бірінші рет ақын болып жатырмыз сіздердің алдарыңызда. Қайырлы таң, құрметті көрермен. Негізі мен Қазақ радиоларының дикторы боламын, журналист. Бұл жоба былтыр басталған болатын. Былтыр осы Наурыз айында алғашқы рет анама қарап бой түзейім деген ұлттық жоба үлкен сахнада шыққан болатын. Енді бұл биыл да жалғасын тауып жатыр, Аллаға шүкір. Енді ол қатысушылардың саны өте көп, шамамен 85 адам өтінім білдірген болатын. Иә, анасы мен қызы. Ал енді бұл жобада анасы мен қызы қатысады. Сол 85 қатысушының ішінен іріктеп 10 адамды алып отырмыз. Былтыр да дәл солай, себебі көбі ұлттық тілді көп білмейді. Енді бұл жерде қазақ тілі өте маңызды ғой, одан кейін дәстүрді білу керек. Сондықтан да таңдаулардың ішінен өткен былтырғы біздің қатысушымыздың жеңімпазы мінекей Айсұлу, ал биылғы қатысушы Маржан. Маржан мен бүгін бетпе-бет көрісіп отырмын алғашқы рет. Ал былай әлеуметтік желі арқылы бір-бірімізді жақсы білеміз, танимыз. Енді Маржан қатысады деп ойламадым. Әлеуметтік желіде өте белсенді қыздардың бірі екен, нағыз қазақтың салт дәстүрін білетін біздің екі аруымыз осы жерге келіп отыр. Енді қазір осы байқау жайында алғаш рет естіп отырған қыз-келіншектер, көрермен бар. Негізгі байқаудың тур деп айтамыз, кезеңдер жайында айта өтсеңіз, жаңа тіл білу керек деген түсіндік, дәстүрді білуіміз керек екен түсіндік, және де қолөнер көрсетеді, қолдан жасаған мынандай дәстүрлер, өздерінің қолынан істеген кесте немесе тағы да басқа бас киім, әртүрлі
Қолынан келген ұршық үйіру дегенде неше түрі бар, иә. Бұны кім жасады? Бұны Айсылу жасады. Былтыр былтыр жасаған Айсылудікі. Құрақты да өзіңіз. Иә, құрақты да өзіңіз. Сол байқау барысында ғой. Одан кейін ұлттық тағамдарды көрсетеді. Ұлттық тағамды әр түрлі ұлттық тағамдарды көрсетеді. Соның бірі мінекі әсіп. Иә. Бұрыннан ұмытылып бара жатқан тағамдарды барлығы үйде видеороликке түсіріп, оны LED экраннан көрсетіп, жаңағы әділ қазылар мүшесіне ұсынғалы отыр. Енді ертеңгі бізде келетін әділ қазылар Ырзада Тұрсынзада, Оразгүл Асанғазы, Бағдат Самиденова, одан кейін тағы да бірнеше адамдар бар. Жалпы одан бөлек, бұл сайыстан бөлек анасы мен қызы қатысады ғой. Эстрада жұлдыздары да болады, әншілер Жазира Байырбекова арнайы келе жатыр. Қызымен бірге ән шырқайды, сонда бір ерекшелігі қызымен анасы қатысады. Енді тәрбие қыз баладан басталады ғой. Сондықтан мінекей енді біздің былтырғы қатысқанымыз Айсұлумен таныса отырыңыздар. Енді Маржан да қалай дайындалып келгенін айта отырады өзі. Айсұлу ханым. Биыл екінші рет ұйымдастырылып жатыр, дұрыс қой? Сіз алғашқы жеңімпазсыз. Иә, тыңдаңыз. Байқау жайында айта өтсеңіз. Байқау жайында, яғни мен аз күн қалғанда есен бір 4 күн ба? Ең көп 4 күн ау деймін. Сол уақыт қалған кезде мен Әсем Изатқызының парақшасынан көремін. Сонымен ол кісіге бірден жазамын. Әлеуметтік желіде енді үнемі жазып отырамын да ол кісіге. Сонан кейін ол кісі маған қатысуға ұсыныс тастады. Бағдаур ханым номер телефонын берді. Бұл кісімен хабарластым. Бұл кісі маған бірнеше сұрақтар, шарттарын айтты. Сонан кейін бұл кісі бірден маған келісімін қатысуыма рұқсат берді. Себебі тіліңіз таза қазақ тілінде екен деп. Себебі неге таза қазақ болмасын? Мен өз қазақ тілде емес сыныптарға қазақ тілі мен әдебиетінен сабақ беремін. Осы Астана қаласында 18-ші орта мектепте. Бәрекелді. Қызыңызбен қатыстыңыз? Иә, қызыммен қатыстым. Неше жаста еді бұлдыр? Қызым 12-де. Бұлдыр 11-де, биыл 13-ке толамыз, Алла қаласа, иә. Солай. Сол 18-ші орта мектепте қазақ тілі. Мен ол жерде бұлдыр өнер болған жоқ. Ол жерде таныстыру, мақал-мәтелден жалғасын табу, дәстүрлерімізден түрлі сұрақтар болды. Және де қолөнер ұлттық тағамдар түрі болды. Жақсы, қолөнерден байқадық, иә? Қолөнерден мен ойы осындай әдемі. Мен оқып біліп бір жерден үйренгенім емес, мен екі әженің де қолында өстім. Өзімнің әкемнің және анамның анағашы жемнің қолында. Енді мен сізді сынап жіберейін десем. Мына ою енді түрлері бар ғой. Әрине. Қалай аталады? Бұл қошқар мүйіз деп аталады. Иә, төрт құбыласы тең қошқар мүйіз деп аталады. Ал мына бұл екеуі бірге. Бірақ бұны былай егер де былай қиып жеке-жеке қойсақ, бұл онда сырты тұтас, иә. Ал астында ши құрақ деп аталады. Ши құрақтар. Түрлі ши құрақтар, иә. Енді бұл құрақтың да ши құрақ. Бұның да айтатыны бар ғой. Не үшін мынау төрт бұрышты? Енді білесіз. Құрақтың тігілудегі қыр-сыры жайында біз әрі қарай міндетті түрде әңгімелейміз, құрметті көрермен. Қарап тұрсаңыздар, анама қарап бой түзеймін деген байқау мисс, иә, байқауының қазақша ұлттық нақыштағы баламасы деуге болады. Ол жайында толығырақ тарқатып айтамыз. Студия қонақтарымен бірге жарнамадан кейін, сондықтан алыстамаңыздар. Қайырлы таң, құрметті көрермен. Эфирде оян таңғы хабары және біздің қонақтарымызбен таныс болыңыздар. 2023 жылдың 21 наурыз күні өтетін Анама қарап бой түзеймін атты республикалық байқау өтеді. Байқауды өткізудегі негізгі мақсат ол қыз бала тәрбиесіне жалпы ұрпақ өнегесіне арналған ұлттық сипатты жаңғырту. Жалпы біздің ұлттық болмысымыздағы инабаттылықты, әдептілікті, ұлттық дәріптеу. Бағдагүл ханым студияда және де Айсұлу Маржан. Айсұлу, былтыр жеңімпаз атандыңыз, биыл қатысушы Маржан. Енді қарасаңыздар, құрметті көрермен, осының барлығын жасап алып келген қолөнер бұл құрақ. Құрақ көрпеге, иә. Айсұлу ханым жасап алып келді. Қызғалдақтар менің түсінігімше, дұрыс па? Иә, қызғалдақтар, иә.
Ал мында шигырактар. Шигырактар я жасап алып келген. Сынар ою және қошқармыз. Бұны барлығын жасауға арнай оқығаным жоқ. Барлығын екі әжемнен жасағанын көргенім. Кішкентай күндерімізде я бұрын киіз басып жүрді ғой апаларым үшін түтіп. Содан көргендерім бар. Жалпы жобаға қатысуда маған аса қиындық туындай қойған жоқ десем өтірік шығар. Қобалжу болды әрине. Бірақ ұлттық тағамнан үнемі кішкентайынан көріп жүрген әсіп бар. Енді я бізге әжем ханым әсіп дайындап алып келіпті я студияға. Маған тек қобалжу сахнаға шыққанда көпшіліктің алдына шығу ғана қатты қобалжу болды менде. Қалғанынан қиындық туындай қойған жоқ. Ой, өттіңдеңші. Енді Маржан ханым биылғы жылы алғаш рет қатысқалы отырсыз. Былтырғы жылғы жеңімпазбен екеуі ара сөйлестіңіздер ме, сұхбаттастыңыздар ма, ақыл кеңес алған шығарсыз мүмкін. Қайырлы таң, қазақ елі, қош көрдік. Айсұлу ханым мен жаңа сыртта ғана бірер мен бұрын ғана алғаш рет жүздесіп жатырмыз. Әлі оян біріктіреді. Оян біріктіреді бізді. Сол тыңдап отырмын, өзіме ой түйіп отырмын, саралап отырмын. Енді қанша дегенмен жеңімпаз жолын берсін деп тілеймін. Біздерге сәттілік болсын. Өзім кеше Алматы қаласынан ұшып келдім. Осы жобаны бір ай бұрын Бағдагүл ханымның Инстаграм парақшасынан көріп өтілім бердім. Менің уайымдағаным, біз өтпей қаламыз ба, себебі қызымның жасы 5-те еді. Шартқа сай 5 жастан жоғары қыздар алынады екен. Сол 5 жасар ханшайым есімді қызыммен бұйыртса ертең бақсынаймыз. Негізгі мамандығыңыз, мәселен, Маржан Айсұлу ханым қазір жаңа бізге қазақ тілі және әдебиет пәні бойынша мұғалімін деп отырсыз. Ал сіз? Менің негізгі өзім оқыған мамандығым менеджер, маркетолог, бірақ қазіргі таңда енді кішкентай бөпем болғаннан кейін ол мамандықпен жұмыс жасамаймын. Үйде өзімнің шағын Инстаграм блогымды жүргіземін. Тамаша. Бағдагүл ханым, енді тағы да бір рет айта өтсеңіз, қазір көріп отырған, алғаш рет естіп отырған көрермендерге сізді қалай тапса болады екен, барлық жарияланатын хабарландыруларыңыз бар деген сияқты, және мен маңызына тағы да бір тоқтала өтсеңіз өзіңіз. Енді анама қарап бой түзеймін ұлттық жобасы, енді ұлттық дәстүрді дәріптеу ғой, жалпылама айтқан кезде. Ал енді қатысушылар қазір толық бізде, дегенмен ертең таңғы 11:00-де осы Қазмедиа орталығының концерт залында күтеміз. Келіңіздер, көріңіздер. Бұл жерде тек қана сайыс емес, бұл жерде ұлттық дәстүрді көрсетеді және ұлттық тағамдар болады. Наурыз көже бауырсақтар таратылады. Жалпы осы Қазмедиа орталығының концерт залында барлық көрермендерді күтеміз. Кіру тегін ғой? Кіру тегін. Көріңіздер, құрметті көрермен. Негізі тегін емес, тегін қылдырып алдым дегенсіз ба? Бұл осындай игі бастамалар бар кезде неге келіп көріп қатыспасқа, иә? Бастама өте тамаша сияқты. Биылғы жылы қанша өтінім болды дедіңіз? 85 өтінім болды. Соның ішінен іріктеуден өткен қыздар, нағыз қазақтың салт-дәстүрін білетін, ата-әженің тәрбиесін көрген азаматшалар. Енді жеңімпазға қандай сыйлық? Жеңімпазға арнайы Дубайға жолдама. Неше адам бар? Бір адамға Дубайға жолдама, бірінші орынға, екінші орынға Меркі Тараз қаласына жолдама бар. Одан кейін Қатонқарағайға жолдама, үшінші орынға. Одан бөлек қатысушыларға арнайы сыйлықтарымыз бар. Мен қатыссам болады ма? Әрине болады. Қатысыңыз. Кеміз келесі жылы өзіңізді жұлдыз. Жобаңыз жалғаса берсін деп тілейміз, Бағдагүл ханым. Керемет бастама. Ниет білдірушілер, өтінім берушілер жылдан жыл 100 мыңдайып республикалық, халықаралық деңгейде өте берсін деп тілейміз. Қарап тұрсаң, иә, қызығушылықты қазір әбден тудырған сияқтымыз. Бірінші рет естіп отырған ханымдарға. Дейік, күндеріңіз сәтті өтсін. Біз Маржанға сәттілік тілейміз. Иә, келесі жылы тағы да студияда күтеміз ендеше. Сіздерді күндеріңіз сәтті өтсін, наурыз мерекесі құтты болсын, ақ мол болсын, ұлыс оң болсын дейміз. Бір ағашта қанша бұтақ, оның біреу ғана қамшыға сап деп Кенен Әзірбаев атамыз айтып кеткен. Студия төрінде құрметті көрермен қарсы алыңыздар. Қолөнер шебері Асхат Бозымбай. Қош келдіңіз. Ассалаумағалейкум. Қайырлы таң. Мерекелеріңізбен. Біз енді қамшы қазір бірнеше мастер-класс көрсетеміз. Және қамшы қазаққа қаншалықты құнды деген сияқты тақырыптың айналасында әңгіме өрбітеміз. Мына тұрған өзіңіздің қолыңыздан шыққан қамшы түрлерімен жеке-жеке таныстыра өтсеңіз, Асхат аға. Бұл енді қамшы деген бұл күнделікті
ұстау құралы ғана емес қазақтың. Бұл енді өзі қамшының өзін былай зерттеп қарасы ішінде философиялық нелер өте көп. Бұл жалғана жаңа ұстау құралы ғана емес, бұл жігер жігіттің қаруы болып есептелінген. Қамшы жігіт жаңағы өмірде жаңа қазақ бабаларымызда қамшы жігіт болмаған ғой, қамшыға қарап жігіттің мысалға беделін, статусын білген қамшыға қарап. Бұл қамшы қазіргі не бойынша 20-30-ға жуық қамшының түрі бар. Түрі бар. Оның үстінде жаңағы күнделік ұстайтын тобылғы қамшы, сосын сәндік тұяқ қамшылар, сосын ең жаңа құндысы Таутекенің мүйізінен жасалған, өңкей бай бағаландар ұсталынған жаңағы күмістеліп, алтындалы безендіріліп істелінген қамшылар бар. Жоқ, бұл жаңа сәнділік қамшы тұяқпен атжағы мүйіз салын істелінген қамшы, бұл да бұл қамшының. Қандай кісілерге арналған, қандай ер адам? Статусы қандай болған? Лауазымды қызметте? Жоқ, анау тұяқпен қамшы көбіне қыз балалар ұсталынған, сосын 50-ден асқан ер кісілер ұстаған тұяқпен қамшыны. Себебі анау тұяқ деген еліктің несі болғасын, кішкене әдемілік үшін қыз балаларға өте әдемі келеді. Ал мысалға мынандай тобылғы қамшыны бұл тек күнделікті жаңағы ұстап жүргенге сондай нәрселерге арналған. Сосын мынау қандай ағаш? Мынау тобылғы сапты. Күнделікті қазақтың өзі тобылға өзі қазақта киелі деп есептелінген. Бұны тобылғыны кесудің өзінде бір несі бар. Рәсім бар ма? Рәсім бар. Бұл тек жаңағы күздің аяғына қаратай. Желтоқсанның бастарында сол кезде, бүрін түскен кезде өзі қолынан кішкен тікте қан шығарып барып кетеді бісмілда деп тобылғыны. Арым не сонда? Бұл енді бір шетінен бұл тобылғы қамшы, бұл жаңағы кезінде ата-бабаларымыз тобылғының өзінен емдік қасиеті бар. Сосын екіншіден жаңағы тәспілер жасаған тобылғыдан. Бұл кепкен кезде жаңағы суыққа төзімді, суға да төзімді, жүз жылға дейін жаңағы не бермейтін, бұзылмайтын, сондай шірімейтін сондай ағаш. Бәрекелді. Сондықтан тобылғыдан істелінген. Және? Келесі бұл тұяқ жаңағы айтып жатырмын ғой, қыз балаларға көбіне қыз балалар ұстаған безендірілген бұл сәндік қамшы. Асхат мырза, мынадай ырымда бар ғой, қамшыны іліп қою. Қамшының, қамшысыз айтқандай, ол қамшының ілу ұстау өзінің дәстүрі бар, салты бар. Сол жайында айтып өтіңізші. Қамшыны көбіне қазір енді кісілер көп, біз анау зат тапсырыс бергенде көп кісі біле бермейді оны. Өзін айтып түсіндіреміз. Қамшыны әрқашанда екіге бүктеп ұстаған былайынан. Қамшыны былай салбыратып ұстап жүрген ол әдепсіздіктің белгісі, қазақта сондай болып есептелінген. Сосын бұның ілу тәртібі де бар. Қамшыны салбыратып еш уақытта былай қазақ қамшыны ілмеген. Бұл өте жаман ырым. Қамшының иесі өмірден озған кезде өзі салбыратып ілік болған, оны үйге келген кісілер, ер адам осы қамшының иесі өмірден озғанын білген. Әрқашанда қамшыны былайынан іледі. Екіге бүктеп жаңағы керегенің басына. Бұлай әлу керек екен, иә? Солай әлу керек. Біз енді көп кісілер оны түсінбейді. Қазір енді оны айтып түсіндіреміз. Әлу тәртіп сондай болады. Және де тағы қандай қателіктер жіберіп жатады? Бізді жаңа тұсаукесер рәсімінде де тоқталып өткен едік. Қазіргі заманауи сырттан келіп жатқан дәстүрлер еніп, еліктеушілік те бар деген сияқты. Тура сол сияқты өзіңізді қонаққа барғанда, бір әлде бір жерде жүрген кезде, көзіңіз түсе қалған кезде айтып жүретін шығарсыз. Қандай қателіктер байқайсыз тағы? Сол ең көп қателік кетеді, сол ілу тәртібінде көп қателік кетеді. Сосын жаңа ұстап жүргенде де бүйтіп ер кісілер сөйтіп ұстап жүреді. Негізі әрқашанда қамшыны екіге бүктеп ұстау. Және де ол ілулі тұрған қамшының да түрі көп болғандықтан статусқа қарап білеміз деп отырсыз ғой. Жай қамшыны да ілесе алуға болмайды, дұрыс қой? Барлық қамшы, қандай қамшы болсын, барлығы да осы екіге бүктеліп тұру керек. Қамшының жаңағы сал сері жігіттердің мысалға өзі ауылында беделі бар жігіттер жай қамшы мынандай қамшыдан болған. Тек ол жаңағы мынандай дойыр қамшылар, мына дойыр қамшы дейді ғой, көбіне бұл жаңағы неге қару ретінде пайдаланған бұны, дойыр қамшыны. Сосын дырау қамшы деген бар, басына қорғасын құйылып істейді, ол өте қару. Жаңағы жігіттердің неге аңға шыққанда, жаугершілік заманда жаңағы қамшымен қамшыгер деп айтады, бір ұрған кезде жаңағы сеспей қатыратын жауын. Сондай нелер, қасиеттер бар. Бізге бір көрерменіміз хабарласып, әлгі тобылғы ағашы
қай өңірде көп кездесет, қайдан тапсақ болады деп сұрап жатыр. Бұл тобылға қашы көбіне таулы аймақтарда көп кездесет. Таулы, таулы жерлерде таулы. Жазықтарда кейде кездесет, бірақ енді ол жаңағы жігішке болып өсетті, қалыңдап, жуандап өспейді. Таулы жерлерде ғана жаңағы ненің күнгей жақтардан алған дұрыс, өйткені күн жақсы түскен жерде тобылға өте қып-қызыл болып әдемі болып өседі. Қып-қызыл болып. Және де тағы қандай айырмашылықтар бар? Қалай ажырата аламыз өзге ағаш түрлерінен? Өзге ағаш түрлеріне бұл енді көбісіне тобылғын біріншіден жаңағы түсіне қарап ажыратады. Қып-қызыл болады. Қып-қызыл болады. Екіншіден анау басындағы гүліне байланысты, біріне байланысты ажыратуға болады. Өйткені көбінде жаңағы кісілер шетен деген ағаш болады. Ол да қызыл. Бірақ екеуі бірдей ұқсайтын келеді, бірақ сол жағы біріне қарап ажырату болады, гүліне қарап. Мәреке. Сіз өзіңізге осы бұйымдарды, қамшылар жасаудағы ағашты өзіңіз таңдап, өзіңіз кесіп аласыз? Иә, өзіміз таңдап, тауға шыққан кезде көбіне өзіміз таңдап кесеміз. Мәрекелі. Тапсырыспен қамшы жасаған кезде бағасы қандай болады? Енді бағасы, біз енді қазір қамшының бағасын ең арзан түрі 15 мыңнан жоғары. Қарапайым халықтарға жаңағы ыңғайлы болсын алуға, жаңағы үйде бір домбыра мен бір қамшы, домбыраның несі қазаққа мән мағынасы қандай болса, бұл қамшының да сол сондай домбыра мен бірге келеді. Үйде жаңа қамшы мен домбыра қайырға жақтың үйінде ілініп тұру керек. Бәрекелді. Ал егер де бір лауазымды қызметте үлкен ер адамға қандай қамшыны жасайды? Бұл енді негізі қамшы бұл биліктің белгісі ғой. Қамшы негізі биліктің белгісін білдіреді. Өйткені билік дегенде жаңа көп кісілер ойлап болады. Үйдегі ер адамның әйел адамға деген сияқты билік. Ол жоқ, ол емес. Бұл қазақта біздің жаңа билеріміз төрелік жасағанда қамшымен төрелік жасаған. Хандар мысалы қолында екі бүктеген қамшысы қамшымен төрелік жасаған. Сондықтан ол биліктің белгісі деп сол себепті айтылған. Ал жаңағы үлкен кісілер, сіз айтып атқан үлкен кісілерге жаңағы көбісіне қамшы тарту жасайды, өйткені жаңағы айтып тұрмын ғой, биліктің белгісі болғаннан кейін сол қамшы өзі ырымдап сөйтіп тарту жасайды. Қамшы көбіне жаңағы мынандай дойыр қамшылармен сосын көбіне таутекенің мүйізінен тарту жасаған. Таутекенікі қазір жоқ бізде. Таутекенікі жоқ, кеше болды. Бұл тобылғы қамшы, дойыр қамшы деген. Бұл қара күмістен қапталып жасалған. Бәрекелді. Мен енді мынадай дерекке тоқталып өткім келіп тұр, Жұлдыз. Деңге тұрады бағасы. Асхат мырза 30 жылға жуық қолөнер шеберлігімен айналысады. Тек қана қамшы жасау емес, мінекей мына тұрған торсық та Асхат мырзаның қолынан шыққан, және де қалқан. Біз жаңа эфирге ағамыз келіп жатқан кездегі біз көзге ерекше түскен мына бір білезік, барыстың басы бейнеленген күмістен жасалған білезік, өзім жасадым дейді өзіме. Және де осы сынды ерлерге арналған ер аксессуарлары деп айтайықшы, иә, қазақтың байырғы заманнан бар бұйымдар туралы айтып өтіңізші. Ол енді ер кісілерге көбіне қазір сақиналар жасайды. Сақина жасайсыз ғой өзіңіз? Сақина, иә, андасында көп емес, андасында жасап қоямын. Мен негізгі өзімнің көп жасайтыным анау ер қаруы, бес қаруы дейді ғой қазақта. Сол бес қаруды жасаймын. Бәрекелді. Садақтар, қалқандар, қылыш, шоқпар. Қылышта өзіңіз жүзіне дейін өзіңіз жасайсыз? Өзім жасаймын. Сосын жаңағы айбалта, найза. Бәрекелді. Қазір көбіне қазақ бір бөлмені қазіргі не бойынша жаңағы безендіреді ғой. Сандығын қояды. Иә, сандығын қояды. Сол кезде бес қару түрделініп тұрса өте тамаша болады. Асхат мырза, мынау бір қолөнеріңіз жайында айтып өтсеңіз. Өте ұзын екен. Иә, бұл қазақта малғайдаған шыбыртқы қамшы дейді, бишік қамшы дейді. Бұл малайдағанға, бұл мынау бишік қамшы дейді. Бишік қамшы дегенде естімеймін, дұрыс емес айтып қоямын ба деп қорқып тұрдым. Бишік қамшы дейді, бұл жаңағы көбіне малға, малайдағанға, ірі қара малайдағанға ұстаған ұзындығы деді. 3,5 метр. Бұл ненің терісінен жасалғанда мықты екен көрініп тұр. Бұқаның терісінен жасалған, мына жағынан бастап 12 өрімнен басталады. 12 өрім жуандалып өріліп келеді да, ішіне жаңа мына жеріне тобылғы салынып өрінеді. Ары қаратай 8 өрім, 6 өрім,
ең соңында бар төрт өрімен аяқталынады. Тамаша. Соңында бар тас басы қалады. Тас басы қалады. Мынау деген алыстан бір ұрған кезде мұлтықпен атқандай дауыс шығады. Қатырлаған дауыс шығады. Асхат мырза, мына бір енді біз көріп отырған көрермендердің арасында мүмкін мен де бір қамшы бала кезімде байлауды білетін едім, қазір қолым шығып кетті. Мүмкін осы күннен бастап сізге қарап шаптан отырған да көрермендер бар шығар. Мына бір қамшы өрілу үстінде, қазір өріліп жатыр. Бір екі натура тобылғы екенін көріп отырмыз. Енді ары қарай өрілу жағын айта өтсеңіз, қандай бұйымдар керек? Ненің терісі оңай қол астынан табыласылатынан? Бұл қамшы өзі үш құрылымнан тұрады. Біріншісі мынау өрімі, одан кейін алақаны, үшіншісі сабы. Өрімі, өрімнің қазақтың өрімдері түрлері өте көп. Қамшының өріміне төрт өрімнен бастап 16 өрімге дейін өруге болады. Мына бір қанша өрім дедіңіз? Мынау 8 өрім. Бұл 8 өрім, 4 өрім, 6 өрім, 8 өрім күнделікті жаңа қамшыларға пайдалануға арналады. Ал енді жаңағы өте жаңағы дойыр қамшы, жаңағы тотекен мүйзен қамшылар, оларға 12 өрім, 16 өрім сондай өріледі. Өрім не ғұрлым көп болса, мынадай жуан болады. Иә, жуандау болады. Ол өзегіне де байланысты, өзегінің жуандау болса, өзек мынаның өрімі мынаның бір ұстап көрсең, бүлден басқа мына бұханың терісі. Мынаны қалай өреді? Бұл мынау 8 өрімді өріліп келген, мына мінердің қазір басын түюде өз әдеті де бар. Өрімнің басын түю деген. Мына қазір түйіп көрсетейін. Дайындап алып келіп едім мен осыны. Бірнешеуін бүйтіп қосып барып өреді ғой, дұрыс па? Иә, бүйтіп деп көрсеткім келіп тұр, мен жақынырақ қараңызшы, мына жерде торсық деп аталатын кадиси ретінде жасалған дедіңіз бұны, иә? Иә, бұл кадиси ретінде. Мынаның басы байланады. Аха, ал бас қарап ал. Қандай металмен қапталған мынау? Бұл жай металл емес екен көрініп тұр. Жез дейміз ғой. Жез. Қола, иә? Жез. Латунь, орысша латунь дейді ғой. А, мінекей. Ал бас біз өріп жатырмыз, қарашы. Сиырдың терісінен жасалған торсық. Сен мені естіп отырсың ба? Иә. Мен көрермеге көрсетіп алып жатыршы деген жаттым. Көрсетейші деген ғой. Қарашы мына. Қалай көреді. Жоқ, өріп жатырсыз, дұрыс па? Түйіп басын. Бір қамшының дайындау қанша уақыт жұмсайсыз шамамен? 8 өрімдік қамшына. Бір қамшыға шамамен 4-5 сағатта тобыл қамшыны істеп бітуге болады. Айтпақшы, Асхат мырза, сөзіңіз аузыңызда, қазір уақытына мерзіміне келіп тоқтаймыз. Ұзындығында қандай да бір стандарттар, шектеу? Шектеу ол әрине, ол несі, әр қамшының өзінің жаңағы несі болады. Түріне байланысты. Түріне байланысты. Жаңағы көкпар қамшы деген болады. Олар қысқа болады. Бәйге қамшы өте қысқа қып жасалынады. Өйткені ана бәйге шапқан кезде жаңағы неғым үшін даже аузына да тістеп алатын кездері болады ғой. Иә. Сол кезде сол ыңғайлы болу үшін сөйтіп жасалынады олар қысқа болып. Ал мына ең ұзын қамшылар, мына дойыр, жаңа айтып жатқанмын, дырау қамшылар ұзындау болып саналады. Қамшының тобылғының өзінің де серті бар ғой. Жасаған кезде анау тауға шығып бара жатқанда, мысалға мына салға ассалаумағалейкум, уағалейкум ассалам, қайда барасың, қамшылап қоя барамын, маған да біреу деген бес тұтам болып есептеледі. Ол қамшының тобылғының ол серті. Асхат мырза, сіз айтқан кейін негізі мына қамшыларды сіздерге көрсету үшін ұзын етіп қойып қойған едік. Асхат мырзаның сөзінен кейін жаман ырымдатпай барлығын бүктеп қойы. Дұрыс қой, Асхат мырза? Ол тұрған кезде ұзын тұра берсін, ал ілген кезде. Ілген кезде, ілген кезде. Және ұстағанда да салбыратып ұстауға болмайды, себебі ол әдепсіздіктің белгісі. Мінекей. 8 өрімдік бір қамшыны дайындауға қанша уақыт шамамен жұмсаймын дедіңіз? 4-5 сағатта бітіруге болады. Ал жаңағы тау текенің анау кішкене безендіру жағы, кішкене нелеу қамшылар ұзақ болуы мүмкін, иә? Ұзақ болуы 1,5-2 күнге дейін созылып кетеді онда. Біз енді Асхат мырза, бізге үлкен алғыс білдіреміз, көп алғыс айтамыз студияға келгеніңізге. Наурыз мерекесі өзіңізге құтты болсын. Шеберге айтылатын негізгі тілек ол қолыңыз дерт көрмесін дейміз ғой. Әумин. Тапсырыстар көп болсын дейміз және де. Наурыз мерекесі құтты болсын, ұлыс оң болсын дейміз құрметті көрермен. Қоштаспаймыз өздеріңізбен, жарнамадан кейін қайта қауышамыз. Хабарда болыңыз.
Қайырлы таң, қадірменді көрермен, Оян таңғы хабары жұмысын жалғастырады. Дәл қазір өздеріңізбен тағы бір жаңа, жақсы жаңалықпен бөлісуге асықпыз. Қазақстанның бірінші ракеткасы Елена Рыбакина Indian Wells Masters турнирінің чемпионы атанды. Қазақстандық теннисші финалды Беларусь өкілі әлемнің екінші ракеткасы Арина Сабаленкомен кездесіп қарсыласын жеңді. Теннисшілер арасындағы тартыс 2 сағатқа созылған. Құтты болсын дейміз, бәрекелді. Құттықтай бол. 23 жастағы теннисшінің бұл жетістігі өз мансабындағы алғашқы ең биік қазіргі таңдағы белесі дейміз, мұнымен тоқтап қалмайтына біз сенеміз. Ұлыстың ұлы күніне биыл дәрігерлер де ерекше қамданып дайындалып жатыр екен. Ауруханада наурыз көжі дайындап, ет асып, медицина мамандары мәз-мейрам болып жатыр. Құдай берген ауруханаға емделу емес. Наурыз тойлауға барып келген екен. Көрейік ендеше. Балалар ауруханасының алдындамыз. Денсаулық сақтау ұйымының қызметкерлері де ұлыстың ұлы күнін атап өтпекші. Қалай? Қазір көреміз. Саламатсыздар ма? Қалайсыздар? Амансыздар ма? Ұлысың болсын, мереке құтты болсын. Рахмет. Мәсі. Мұнайықты қазан ошақ бар ма оңызсын? Да, қазан ошақ бар. Бұл аурухана ғой, біз қателесіп кеткен жоқ біз ғой. Бұл ауыл. Бұл Кенесары ауылы. Осы мына бөлімнің мейіргерімін. А, мейіргер? Бұл қандай бөлім? Бұл төртінші бөлім. Немен алсыздар? Бұл біз жұқпалы аурулар, балалар демейтін. Енді сіздерде сайыс ұйымдастырылады екен, ауыл-ауылға бөлінеді екен, сіздер толық түсіндіріп айтып берші концепциясын қалай? Бүгінгі мереке барысында аурухананың ұжымы 6 ауылға бөлініп отыр. Сол ауылдар өзінің үйін жабдықтап, тамақтарын салт-дәстүр бойынша, тамақтарын бәрін дастархан жайып, үйлерін көрсетті. Комиссия болды, сол комиссия үйлерді аралап, шығып, бағаларын берді. Айтшы жашығын, айтшы жашығын. Ақмол ауылы, немен айналысастар негізі? Жұқпалы аурумен ауырған балаларды емдейміз. Сіз дәрігерсіз ғой негізі? Мен аға медбикем. Ырымшыға келдім. Сіз ше? Мен ета келдім. Сіз ше? Мен жеті нана келдім. Сіз ше? Қазығарды жалжая дейді. Не, рас па? Рас па? Ой, балапаным, қайдан келіп қалдың? Қайда жүрсің бағынадан? Біздің аурухананың ерекшелігі инфекциялық жұқпалық ауруханалар болғандықтан бізде жүру деген жоқ. Жай күннің өзінде ата-аналар, балалар бұлай абыр-сабыр болып жүріп жатпайды. Бүгінгі күні мереке болса да олар өзінің палаталарынан шықпайды. Бірақ біз оларды құт кезінде құттықтаймыз. Сондықтан мынау мереке біздің қызметкерлердің ұйымдастыруымен болып жатыр. Қызметкерлердің ұйымшылдығын арттыру үшін жалпы бір жағынан team building те ғой енді. Саған бір сұрақ қойыншы, махаббат дегенді өзің қалай түсінесің? Сен үшін махаббат дегенде? Құрмет ең бірінші кезекте және түсіністік деп мен айтар едім. Жеке менің өзім. Махаббат ол сезім. Енді түсінікті ғой. Махаббат сезімдердің патшайымы дейді, патшасы дейді. Бастысы, махаббат ол сіздің махаббат өзгеге махаббат емес, сіздің өзіңіздің өзіңізге махаббатыңыз. Демек сол адамның қасындағы сіздің сезіміңіз. Міне, махаббат деген сол. Отан отбасынан басталады деген сияқты махаббат өзіңден басталады дейсің ғой жұлдыз. Құрметті көрермен, осымен бүгінгі эфиріміз тәмам. Ертеңге дейін ғана қоштасамыз өздеріңізбен. Айналамыздағылар аман, төңіректегілер түгел болсын. Сау болыңыздар. Оянда. Хабардығыз. Біз сіздерді жақсы көреміз. Оян.